а ереке ыыы ә, қарыз не болып жатыр қарыз қалай болып жатыр 10 миллион қарыз бар еді ғой иә yeah, бұйырса 2022 мың жиырма екіде иә сізден консультация алған болатынмын hmm. сол кезде барлық қарызымды санаған кезде 10 миллион болатын бұйырса міне екі мың жиырма төртті бір бес алты пайызы қалды сол он миллион бес hmm. жүз алты жүз мың и то өзімнің таныстарым жолдастарым hmm. жақындарымның қарыздары қалды да енді маған қызық та енді мен өзім ондай күйге түсіп көрмегенмін соншама енді он миллион мен ә көп ақша біреу үшін сол үшін енді қандай күйде болады екен осы қарызға батқан адам ше сипаттап беріңізші мысалы болады ғой бір қашып кеткің келіп бір қандай сезім болды сол қаш қаш десін, жоққа, <coughs> кезде сізде негізі иә қашып кеткім келеді қашайын ақшаң да жоқ қой мәселе минус он миллион адамды ешқайда кете алмайсың ол кезде отбасыңыз бар ма ол кезде отбасым бар ол кезде әйелім бар әйелім екі қабат ол кезде балам әлі жоқ ол кезде енді 10 миллион қарызға кірген адам депрессияда болады ғой рас айту керек қалай сипаттап беріңізші қандай күйде ол енді білмейтін адамдар бар ғой ол жерде ұйықтай бергің келеді телефон экран времени жазып ағанмын сол кезде телефон экран времени жиырма төрт сағатты он тоғыз сағат болды ғой рекорд күніне он тоғыз сағат телефондасың ғой сонда ұйықтамайсың ғой даже не көресіз сонда ойын ойнайсың ғой қандай ойын ойын ойнайсың неше түрлі андай лишь бы қазіргі болыпватқан ситуациядан кету керек та басқа жаққа виртуальный өмірге кету керек та сол жақта тыныш та Hmm. режим полетке қоясың телефонды вайфайға кіргізесің ешкім азаланмасын деп и hmm. болды сонымен сондай режимда таза алты ай өмір сүрдім ғой былайша айтқан кезде ішесің жейсің жатасың болды сол кезде енді маған қазір сырттай оңай да баға беруші. ше hmm. мысалы неге бір кішкентай аз аздан қадам жасаған жоқсыз неге hmm. ә, деген ойлар келеді ғой ә, неге или білім болмады ма о, ол кезде не істеу керек деген ондай жағдайға түскен кезде жоқ ол кезде былай болды да жағдай ол жерде мен тек банкке қарыз болмадым ғой ол Өзі кезде мен өзім клиенттеріме де қарыз болып қалдым да и жұмыс істейін десең жұмыс істетіп үйтпейді бит да ана қарыз адам үйіне келеді сен цехына келеді мазаңды да сен ол әрине бүйтіп істегің келеді ғой ақша тапқың келеді бәрібір де и шығып сыртқа шығып біраз жұмыс істеп материал товар алайын десең ол жаққа да қарызсың ғой короче шыға алмайсың ғой ешқайда бара алмайсың ғой қолың байлаулы сияқты байлауы ғой и жаққа барып жұмыс істейін десең тағы келмейді енді ол жақта енді өзінің цехың бар үйреніп алған жерің ғой енді басқа жаққа барсаң тағы келмейді сонымен алты айдай депрессияда болдық одан кейін депрессия не екенін біліп тұрсың ғой қысқасы ой депрессияны түсіндік қой тура ішіне барып қайтып амбассадор болдым д жарқын мен азамат түсініп тұр ма ына жағдайды или түсініксіз ба енді толық түсінбесек те бірақ шет жағасын жоқ ана киноларда болады ғой мысалы апплда стив джобс кіріп кетеді депрессияға примерно сол ғой негізі вадим солай елестете беріңіз андай өзіңіздің компанияңыздың сізді уволить етіп жіберген жоқ па андай стив джобс сияқты жоқ ол жерде иә жоқ а былай болды ғой қызық нәрсе айтайын Мен командам, болдыға, мен командам болды ғой мебельный цехта мен командам болды алты жеті адам болды депрессияға кіргеннен бастап мен негізі командама рахмет айтамын үш ай бойы менің қасымда болды командам бір тиын таппаса да та, ол жігіттер негізі мықты бірақ одан кейін мен өзім жібердім жігіттерімді өйткені олардың да семьясы бар отбасы бар жігіттер мен пока істемеймін дедім өздерің өз күндерін көре беріңдер деп командамды жібере салдым жай, мыслал, ол жерде айта кететін жай мысалы ол команданы мен тырнақтап үш жыл жинадым да тәке білесіз ғой команда жинау деген қалай қиын негізі азаманда. заманда и командам бостандық бердім өздері кетіп кетіп қалды енді жан жаққа mm. сол жер обиднасы болды енді ең қиын бір мен еткенім ол жағдай қалай түстіңіз енді ол жолға енді иә оны басынан бастап айтайын біраз иә қысқа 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 қылып қысқа өзім қайра саламын болмаса қа? енді <laughs> кәсіпті алла бұйырып 2016 жылдары бастадық мебельді өзі әкем жиһазшы соның цехы бірге бастадық одан кейін команда жинап бөлек шықтым сол цехта та өзім командам бөлек жасадық заказдар сонымен бәрі жақсы болды үйленуге келе жаттық ә, цехымыз өсіп жатты и коронавирус келеді ғой а, чума дейді ғой ауру әрбір жүз жылда келетін сол біздің дәуірімізге келіп тұр ғой сонда шы сол именно маған келіп тұр неге ә, деген ойлар болған ғой енді сол еске алсаңыздар 2019-да коронавирус өте қиын болды ғой қатты болды ғой негізі жиырмада иә иә жиырмада болды ғой жиырмада иә иә кәдімгідей камаздар пойыздардың бәрі тоқтап граница жабылып ешкім ешқайда бара алмайды сол кезде енді ана ақша тауарда білесіз ғой енді кәсіпте айналым жүріп отырады постоянно сондай айналым жүрмей қалды да тоқтап қалды кіріс жоқ шығыс қана кетіп жатты да а ол кезде уже екі мың жыл мен үйленемін деп жоспарлап қойғанмын екі мың он тоғызда үй саламын деп иә үйді бастап қойғанмын ол кезде сол екі мың жиырмада сол қалған обороттағы ақшамен бәрін бітіріп алла бұйырса бітірдік бірақ та арғы жағы сол заказ тапсырыс болмағаннан кейін қиын болып кетті бұл жерде былай айтсақ болады ма қарызға батуыңыздың бірден бір себебі ол бағанағыдай қордың болмауы бәлкім болашаққа деген бір болжамдардың бағана қаржылық жоспардың болмауы дегеннен ғой енді әдейі кірген жоқ шығарсың енді жоқ әдейі емес өйткені жылда былай жоспар жасайсың ғой январь февраль март дейсің да енді осынша табыс табуым керек деген сияқты и сонша ақша табамыз деп жоспарлап отырдық та и локдаун баржық жері жабық аяқ асты сонымен енді болмай қалды негізі мынау қаржы қағидалары деген кітапта ыыы ә, қарызға батудың себептері жазылған соның ішінде жоқ ақшаны былайша айтқанда жұмсау деген бар еді ғой жоқ ақшаны жарату деген екі мағынада айтылған бұл жерде бірақ ы ә, байқасаңыздар мысалы рассрочкаға ә, телефон алатын студент ол негізі жоқ ақшаны жұмсап жатыр ғой әлі қолында жоқ ақшаны жұмсап жатыр немесе мысалы бағанағы ерекеңнің жағдайында мен ойымша ол үй алам деді бір белгілі бір бюджет бөліп қойды ғой оған былайша айтқанда кәсібіне сеніп отыр жоқ ақшаға сену дейікші мысалы байқайсыздар ма сіздерде енді жәке сізден қарыз алған шығар адамдар сол кезде көбі жақсы адамдар олар қарызға бату себебі мынандай ғой мен байқайтыным олар айтады жәке осы айлықтан берем қайтарамын дейді байқайсыз ба бұл жоқ ақшаға сену ғой сөйтіп алады да сенесің ғой енді айлығы келе жатыр деп сөйтіп көп жағдайда жоқ ақшаға сенген адамдар анау ақша түспей қалады кешігіп қалады бірнәрсе болады сөйтіп қай сөйтіп қарызға батады келісесізе бұл жерде адамның қарызға батуының бірден бір себебі жоқ ақшаға сену деген жәке бір историяңыз бір бар ма соған қатысты ә, история мен бір қызық нәрсе бар мен енді ы ә, екі мың так екі мың бастап па бір қарыз бір алмағанмын да былай айтқанда тек қарыз бе беруге тырысамын да оны да басында мынандай болды қарыз берудің өзі бір қарыз беру керек екен деп барлығына бере берген ғой былай айтқанда қайтпай қалған біраз бар негізі ше жақсы дедім да де? енді жүректен барынша алыстатып жаңағыдай кешірдім деп не қылдым да hmm. бірақ ыыы ә, содан кейін ол келе келе сіздің жаңағы неңіз бар, кітап осы кітапта да жазылған ғой мысалы қан, қанша беру керек кімге қалай қарыз беру керек деген сияқты mm -hmm. ол да қарыз беру де өнер болып тұр да иә иә соның өзі бір қызық болды мысалы басында екі мың он жеті екі мың он сегізінші жылдары оқып жүрмін өзім еще жұмыс істеп жүргенмін ғой сол кезде mm -hmm. тапқан ақшамнан мысалы қарыз сұрайды достарым туысқандарым да сұрауы да, mm -hmm. мүмкін соларға қарыз бересің одан кейін қайтпай қалады ішінде бір не қалып қалады содан кейін уже түсіне бастадым да қарыз бергенде де дұрыстап таңдап дұрыстап беру керек деп ше содан кейін мысалы менен қарыз сұрайды мен бірден екіге бөлемін да со, сол сумманы айтамын мысалы қырық мың берші дейді мен жиырма мың берейін қалай бола ма десем давай деп айтады да мен таң қаламын да жа, жа жаңа ғана саған қырық мың керек еді ғой негізі бірақ жиырма мыңға уже көніп тұр да <гылар> екіге ек бөледі екенсіз мен онға бөлемін онға бөлесіз иә мысалы миллион сұраса бес жүз мың берейін деп тұрсыз бі... <гылар> <гылар> <қызықтары> жоқ ондай кезде үлкен қызық нәрсе емес жеке мына қарыз беріп жатыр ғой мен керісінше қарыз алулардың арасынан болдым ғой <гылар> жаңа екіге бөліп давай дейді ғой ол бүйту керек екен мысалға маған бес жүз керек болса көбірек айтасыз ба жоқ жоқ маған бес жүз керек болса мен бір адамнан сұрайтынмын да бес жүз мыңды сөйтсем олай істемейді екенсің он адамнан елу мыңнан сұрау керек екен береді ғой а бес жүз оны бермейді ғой солай істеу керек екен ол жерде кетті сол содан кейін уже жаңа сіздің сіз негізі басында пост қылып жаздыңыздар ғой бұл иә yeah, yeah. yeah, бәрі пост ретінде болған инстаграмда де тіркеліп содан кейін so, сол уже таңдайтын болдым да и одан кейін адамдардың рейтингі пайда болды да менде мысалы кімге қарыз бере аламын енді кімге садақа беремін деген айтқанда ғой былай yeah, айтқанда кредит доверие иә кредит доверие пайда болды одан yeah. кейін таңдайтын болдым да кішкене ол да енді мысалы өзіңе беріп жатқан ризыққа кішкене дұрыстап қарау ғой иә ұқыпты қарау иә иә ұқыптылық деп ойлаймын мен де қосып кетсем боламы осы жерге жалпы енді қарыз беруде де менде де көптеген проблема болды жәкең сияқты өйткені сіз берушісіз ғой иә менде беруші, де болды беруші, бірақ енді... Айнда... алушы алушы, беруші беруші де. бірақ енді ерекең сияқты ондай үлкен соммада болған жоқ оны құтылдық одан кейін енді жаңағыдай қаржы сауаттылықты үйретіп соны инстаграмда жариялап жүрген кезде де қаржы сұрайтын адамдар болды бірақ ыыы ә, андай да Ө, көп адамдар сұрайды одан кейін енді қарыз беру керек қарыз беру деген жақсы нәрсе дегенді естіп алғансың одан кейін бере бересің да қарыз енді, беру садақадан да қайырлы деген сияқтыиә бірақ ыыы ә, қайтпайды жаңағыдай бересің бірақ қайтпайды сөйтесің де жаңағыдай ішті тырнайды иә yeah, психологиялық енді не болады ғой қатты ауыр тиеді ә. сөйесінда сен қарыз алған адам сияқты сұрап жүресің да артынан ә, қарыз берсең қашан бересің қашан қайтарасың деген сияқты өзің кінәлі болып қаласың иә сөйтіп осы бақытжан бұхарбай ағамыздың қарызсыз қазақ деген кітабын оқыдым сол бақытжан ағамыздың да өзінің бір стратегиясы бар екен да қарыз беру бойынша ол кісі ыыы ә, жылына яғни ә, ол кісіден көп адам қарыз сұрайды ғой бірақ ол кісі ол кісінің осы данияр аға сияқты өзінің ыыы жаңағыдай нелері бар беретін этаптары бар бірақ ол кісінің бір фишкасы ол кісі жылдық табысының осынша бір процентін ә, осы қарыз берушілерге береді екен hmm. де сол енді ә, жылдық деген жоқпын бірақ айлық табысымның белгілі бір процентін қарыз берушілерге берем дедім да де. hmm. и маған менен сұрайтын болса сол айлық процентімнен ә, егер орташасы болатын болса орташасын немесе үштен бір болатын болса үштен бірін берем, одан кейін қайтарымын күтпеймін hmm. ол маған жаңағыдай жақсы әсер етті да мысалы қарыздың бюджетіғой я былайша қарыздың бюджеті мысалы қанша қарыздың бюджеті і ә, мысалы кейбір айларда о бес мың теңге шығады кейбір айлардажирма мың теңге деген сияқты дұрыс түсінсем былай ғой мен ыыы он бес мың теңге қарыз бере аламын осы айда одан артық болып бара жатса бере алмаймын деген сөз ғой иә иә одан артық болып бара жатса бере алмаймын егер мысалы менен біреу он мың теңге сұраса беремін және де мен ол кісіден ыыы қатты бүйтіп күтпеймін де ол ақшаға зәру емеспін ыыы ә, берсе береді бір рет сұраймын бермесе оның маған жаңағыдай қатты проблема туындамайды деген ә, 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 сияқты ә, сені бір алдап кеткен сияқты болады сол чувство жаман да негізі қарыз қайтары ақшаң қайтпағаннан емес андай инстаграм да жаман болды ғой бір жағынан қарайсың демалып жүрген адам да негізі ақша жоқ деп айтады да саған бірақ бір қызығы кейін ақшаңды қайтарса ол красавчик болып қалады да иә иә қайтадан не болып кетеді нормально осы жердеі енді біз таныстыра кетейік мына жерде кім сөйлеп жатқанын жарқын мырза геодезист маман біздің тілмен айтқанда жалдамалы жұмысшы бір жерде жұмыс істейді компанияда ереке ернар ыыы кәсіпкер жиһаз кәсібі ғой әлі иә иә жиһаз саласы азамат студент Ө, мен пек, білмейм, пын, ә, мен данияр жігітбек білмеймін президентпін мына жерде кітап ә, ал клубтың президентіміз ыыы ә, кітап жазамыз автормыз ыыы ә, жалпы осы кісілер төртеуміз жиналып қаржы қағидалары кітабын талдап отырмыз қызық қызық историялар кетіп жатыр мына ә жерде сонымен ә, инстаграмнан көрген кезде ыыы ә, не істейді лайк басасыздар ма не ітейсізде реакция ішінде бір не қалып қояды да ей сенде бар еді ғой негізі бірінші қарыздан құтылу керек қой деген сияқты бір ой маған да қызық та олар неге қайтармайды сонда таң ғаламын или олар анда ә... тоже несін стрессін басып жүр ме екен сөйтіп мүмкін а, андай болуы мүмкін да дос деген ұғымға бүйтіп үлкен не беріп қоятын шығар сен а -а -а. дос болсаң қарыз қайтармай қойса да болады деген сияқты ше мен мысалы hmm. көбінесе достарым ғой енді былай айтқанда одан кейін сол ішінде қалып қояды бәрі қазір әсер етеді ғой кәдімгідей одан кейін ыы ә, мынандай нәрсе бар да енді ол қыдырып жүр ғой ол қыдырғанға негізі көп ақша кетпейді бір ә, бір ресторанға кафеге баратын болса он теңге немесе бір басқа қыдыратын болса жиырма мың теңге ал ол сізге қарыз может жүз мың екі жүз теңге да ол кісілерменің ойымша кішкентай қадамдардың маңызын түсінбейтін сияқты жаңағыдай бес мың теңге он мың теңге қайтарудан менде достарым бар бірге жаңағыдай ресторанда кафеде отырамыз кейде қарыз болып қалады жаңағыны сториске салайын десе жаңағыдай сіз сияқты кісілерден ұялады да мә мнан ұяламын деген сияқты сол кезде айтамын да уведомление қосып қойғандар ба? иә yeah, иә yeah, иә yeah. сол кезде айтамын да егерде сен осы бес мың теңгенің егер маңызын түсінетін болсаң кішкентай қадамдардың маңызын түсінетін болсаң сен он рет немесе бес рет жаңағыдай кафе ресторан қиятын болсаң ана қарыздан құтыласың да ол кісілер керісінше жаңағыдай ә, жаңа пілді бөліктерге бөліп жеу деген бар ғой ол кісілер бірден құлатқысы келеді да жаңағы пілді ше сол сияқты осындай кішкентай қадамдардың маңызын түсінбейтін сияқты негізі осы мынау өте маңызды нәрсені айтты әзекең ә, бізде қазір ә, тыңдап отырған кісілердің арасында бар шығар біреуге берешек яғни ә, қарыздар болып жүрген адамдар бар да лайфхак қазір ерекеңнің қалай қарыз қайтарғанын естиміз ә, одан бұрын мысалы мынандай да лайфхак ә, бағанаыдай бірден қайтарғысы келеді де бәрі yeah. жинап бар ол қойлашы сен қарыз болмаған күннің өзінде жинаудың өзі қиын нәрсе да а сен қарыз болып қалай жинайсың негізі өте қиын да сол үшін мен лайфхак ә, мен тіпті менен қарыз алған адамдардың өзіне сабақ үйретіп кетемін да сен қара қарызды былай қайтарасың былай деп мысалы мынандай жағдай болды бір менен шамамен бір жақын, жақын танысым бір миллион жарымдай қарыз алды да бір жарым миллион мен біліп тұрмын оның ол айтады да ананы сатамын дейді да жоқ ақшаға сену ана үйді сатам машинаны сатам, сосын саған қайтарам дейді да ниеті дұрыс қайтарам деген ниеті дұрыс бірақ жоқ ақшаға сеніп тұр да әлі гарантия жоқ ол сатыла ма сатылмай ма сосын ме айтам, мен айтамын мен білемін деймін да сен қазір олай өте қиын сенің схемаң сол үшін мен айтамын былай істейік қара сен ә, мына сумманы мынау күні қайтарасың сосын ай айға бөліп тастайық маған бұл қатты керек емес ақша ай сайын мынанша мынаншадан беріп тұрсаң мысалы жүз мыңнан алпыс мыңнан жетпіс мыңнан деген сияқты сол кезде сен осы уақытта құтыласың деп оған график жасап беремін өйткені мен ә, түсініп тұрмын ғой ол өте қиын екенін ше бірден қайтара салу мысалы ерекеңнің бағанағы он миллионды біз ек есімде екі мың жиырма екінші жылы депрессияда жүрген кезіңіз ба иә иә ақпан айы ғой сол кезде де прикол ұстап жүр ғой андай көңілді ғойи сөйтіп біз немен ыыы галап талдаудан шықты ғой талдап жүріп сөйтіп бір консультация жасап ерекеңмен сөйлесіп отырмыз да сөйтіп он миллион деген қарыз бар мына кітапта жазылған оның оқиғасы қалай тура осы принципті қолдандық ыыы депрессия жүрген сол болды ғой сізде сіз он миллионды ойлап он миллионды ойлап иә иә дұрыс қой бірақ сол депрессияда болғанда да менде бір қанша ол кезде бір үш жүз мың табыс кіріп тұрды бәрібір де ше өйткені бауырларым істеді дайын жиһаздар саттық қой кішігірім бір дүкен болды да депрессияда болсам да мен ана отбасымды енді былайша айтқан кезде қамтамасыз етіп отырдым да мысалы соны нәрсені айту керек те мына жерде көрермендер ұққан мысн мынау алтыай бой болып жатқан ба деп мысалғы әйелін асыраған ғой деп жоқ олай емес әрине ол жерде біз ә, сізбен былай келістік қой 10 миллионды бөлдік қой біз біз бүйттік ә, ерекең түсіндім да мен бағанағын біліп тұрмын ғой адам үлкен нәрседен қорқатын. бірақ ыыы ә, кішкентай нәрседен қорықпайсың сосын алдық та біз ана 10 миллионды қайсысы срочный қайсысы қайсы, не, не срочный шұғыл шұғыл емес деп бөлдік сөйтіп бөліп бөліп келген кезде қанша болды ай сайын ә, үш тапсырыс болды ғой үш тапсырыс екі жүз жетпіс мың теңге деп есептеген жүз мыңнан үш жүз мың болды иә үш жүз мың иә сонда ыы үш жүз мың теңге тауып отырса ай сайын ереке ә, анау қарызынан құтылады екен да а мен иә екі жүз мың болды менде доход ол кезде доход екі жүз общий бес жүз сонда иә бес жүз мың біз тек қана анау экстранный есептей экстренный ғанаесепеіз сонда былай қарағанда ереке бағанағыдай сотка ойнап 19 сағат бойы ә, ойын ойнамай 19 сағатында айына үш заказ орындап отса, ол анау өзінің қаржы қарыздың батпағынан ақырын шығаратын еді сонда фокусты біз анау 10 миллионнан үш заказға алып келіп тастадық қой сонда оның бар уайымы ай сайын үш заказ тауып отыру еді ғой сол схема жұмыс істеді ғой иә сол схема жұмыс істеді атты ғой өйткені сразу иә үш айдан кейін мен сізге жібердім ғой фотоотчет жасалған заказдарды клиенттердің перепискасын әке мынау расымен жұмыс істейді екен деген сияқты енді ол кезде андай ғой енді әрбір кәсіпкер қарызға кіткен кезде бір пинок керек қой артынан иә сол пинок сіз болдыңыз ғой енді сізге рахмет айтамын мысалға сол кезде көмектесіп ақылыңызды бергенге сонымен енді біздікі енді қарапайым ол кітапта да бар бұл жауап Ө, жалпы бұл принцип мен ыыы ә, енді ағаларымыздан естідік мынандай бір принцип бар екен ә, мысалы бір хаос болады ғой бір заттарың жиналмай жатады үйде қарызға батып кетесің тағы бір бір андай болады ғой бір ситуацияны басқара алмай тұрған сияқты ситуация жағдайлар сол кезде не істеу керек дегенде кішкентай нәрседен бастау керек екен ғой мен қазір айту оңай айту оңай күнде естіп жүрген әңгіме аз аздан баста бірақ ерекеңе көмектесті яғни ға. біз кейде үлкен нәрселерді бағанағы бөлмеміздің шашылып жатқан үлкен нәрсе ойбай мынау қашан шашылады анау жиналады анау мынау ана, деп жүреміз бірақ әшейін бір өзіңнің кофтаңды бір салып бастайсың ғой шетінен кетеді процесс өзінен өзі сол кезде біз ә, бағанағыдай қарыздан да құтыламыз проблеманы шешудің жолы өзі сол ғой кішкентай кішкентай қадам бастау ал сосын мынандай нәрсе бар да мен өзім практикада көрмеппін бірақ еститінмін ыыы ә, сіздер енді қарыз бар ма жоқ сізге қарыз қар, бар ма басқалардан жоқ қазір қар тап таза иә бар бари қанша деп едік өткен жолы Өткен он бес мың еді а жо андай үлкен суммалар емес жоқ жерде қоса кетейінші мен қарызға кірмей тұрып ой елдің бәріне көмектестім ғой туысқан көрші мен алдында санағам осы подкастқа келмей тұрып миллион екі жүз елу мың бар екен а елдің сізге берешек маған қарыз елдің қарызы иә мен оны кешіріп қойдым бірақ уже толкы жоқ қайтпайды уже болды реакция жоқ андай болған жоқ па өзің қарызға батып жүрген кезде аналарды іздеп іздедім ғой олар менен қатты қашады екен олар олар сұмдық екен опытный екен енді олардікі жоқ хотя бы айтпадым ба қашсаң қаш бірақ қашудың жоқ мен <соқ> бүйтіп <соқ> айттым да хотя бы міне еіжүз мың қарызсың ғой мысалға хотябы он мыңнан бер деймі да бес мыңнан жібере берші дейін қинамаймын мен сені айналайын мен сені түсініп отырмын деймін ғой мен сені барып итпен қумаймын мен сені айналайын мен сені түсініп отырмын жағдайың қандай екенін жай он мыңнан бе мыңнан екі мыңнан жібере берші құтыл деймін ғой вообще ғой неге жібермейді иә черныйға тығады ғой сразу егер сіз қарыздан тез құтылғыңыз келсе ақшаңызды дұрыс басқарып дұрыс сақтап көбейткіңіз келсе онда төмендегі сілтемеге өтіп қаржы қағидалары кітабына тапсырыс беріңіз ана екі күйді бірден иә иә бірден бірінші өзім беруші болдым ғой одан кейін өзіме мұқтаж болған кезде өзім қарыз адамдарды бермей қалды да сонымен мм hmm, мен сол ба, бір марғұлан ағадан естідім да мысалы сен біреуге қарыз болсаң ең бірінші саған көмектесуге мүдделі адам ол сенің бағана кредиторың ғой мысалы иә yeah, yeah, yeah. мысалы ерекең менен қарыз алды да мысалы үшін 5 миллион алды дейік сөйтіп мен қарыз қайтаратын уақыт болды да ереке бірақ потеря болып жүр да жерде қайдан табам анау мынау ана, деп сол кездегі ыыы ә, ол кісі ме, маған керек қой бес миллион теңге сол үшін ерекенің ең дұрыс стратегиясы егер қарыз қайтарам деген ниеті болса ол айту керек қой маған мен саған қайтарғым келеді маған көмектесші дейді да маған көмектесші қандай таныстарың бар қандай мүмкіндіктерің бар қандай выходтарың бар осындай осындай дейді да мен маған керек қой бес миллион сосын мен айтамын так ереке онда маған короче мына жақтан қытайдан осындай осындай заттар керек осындай осындай пайызын осындай пайыз, осында, осында аласыз деген сияқты бір Схемоларды, варианттар ұсынамын да былайша айтқанда қарыз қайтарам деген ниетің болса өте вариант көп қой қайтаруға okay. сол анау бір хадис есіме түсіп тұр да айтады ғой қарызды қайтару ниетімен алсаң алла тағала саған көмектеседі дейді yeah. ал егер қарызды қайтармаймын деген ниетпен алсаң онда сен жағдайың қиын деген сияқты сосын so, мынандай нәрсе бар еді ғой қарыз алғаннан кейін і ә, мысалы беруші адамды ә, либо кешіріп жібер дейді болмаса ана кісінің қарыз болып жүре бергеніне разы болмау керек деген сияқты бір не естідім да менде сен мысалы ана қарыз кісі сізге қарыз болғаннан кейін сізге сауап жазылып жатыр деп оны жаңа қарыз бола бергенін күтіп жүре берген тоже дұрыс емес и мұсылман бауырыңа сен жаңа барынша к көмектесу керексің деген сияқты бұл жерде енді қаржылық сауаттың рөлі зор ғой иә yeah. мысалы қазір ерекең ә, мынандай тәжірибеден кейін біледі да енді құдай сақтасын ондай қарыздан бірақ сондай қарызға батып кеткен жағдайда қалай шығудың жолын біледі схемасын аз аздан үздіксіз үлкен нәрсені кішірейту және үлкен нәрсе бұл жерде инвестиция жасаған болсын қаржылық мәселе болсын ақылдасу ерекең ең дұрыс шешімі мен ойымша ақылдасу болды деп ойлаймын ол өзімен өзі жүре бермей енді біледі ау деген адаммен ақылдасты да ол қатты көмектеседі мысалы мен бір бауырым бар ол да былай қарасам өте андай жауапкершілігі мол сондай жігіт бірақ қаржылық студент қаржылық ә, білімі қаржылық сауаты болмағандықтан анау займ займды қарызды қарызбен жабу деген түсінік бар ғой иә иә анау қарыздың шұңқыры мысалы мына жерден займ алады сосын ойлайды мына жерден жұмыс істеп жабам деп қазір азамат группаластары есіне алып жатыр сөйтіп ойлайды ниеті дұрыс бірақ ондай нәрсені бірінші рет көріп тұр ғой сөйтіп мынаны жабатын уақыт келген кезде ана жерден коллектор звондайды паника ондайды көрмеген соңында опытный болып алады ғой коллектормен қалай сөйлесу керек екеін біліп алады yeah, yeah. сөйтіп мына жақтан ақша түспей жатыр ыыы ә, бағанағыдай білмеймін күн суық болып кетті бірнәрсе болып кетті неге шыға алмай қалдың доставкаға сөйтіп мынаны тезірек жабу үшін келесі кредитті алады иә yeah, сондай сөйтіп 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 менің бір бауырым ыыы ә, қанша болды бір кішкентай бір алпыс мыңнан миллион жарымға дейін кетіп қалған ғой mm. анау ниеті дұрыс та бірақ бағанағыдай қаржылық сауаты болмағандықтан ыыы ә, және ең бірінші қателігі ақылдаспағандықтан ә. өзім шешем деп енді үйден қорықты ма басқа ма көп кө? ү ә. мәселе көп қой сол мәселе жастар тыңдап отса бізді мен айтқан болар едім бұл проблемадан шығу үшін ақылдасу керек өзің үлкен жарайды ата анаң түсінбеуі мүмкін бірақ ағаларың біреу бар жағдай түсінетін болмаса қазір әлеуметтік желі жақсы әйтеуір бір қаржы туралы айтып жүрген мысалы азамат қазір студент болса да біраз нәрсе әрқайсымыз мына жерде айта аламыз инстаграмдарына жазып ақыл сұрауға болады да сөйтіп анау бауырымның қателігі қаржылық сауаты болмағаннан бұрын ақылдаспаған ғой сөйтіп отырдық емае ертерек айтпадым ба дедім сонда ол бағана ерекең айтқан состояниеда ол қателеспесем 2021ден 2023 тің басына дейін бір жарым жыл бойы анау қарызды көбейіп арқалап бәсе ұйықтай береді барсам ше <с! с! с>! барамын ұйықтай береді ұйықтай береді еще оны ана үйдегілер не істейді ғой ей сен жұмыс істемейсің ба анау коллекторлар уже мама папасына звондап жатыр сонымен аналар е э, сен жұмыс істемейсің ба жалқаусың деп одан сайын давить етеді олар қайдан білсін ереке состояниеде жүргенін қандай жүргенін иә иә yeah, ол ұйқтай береді келеді ұйықтай береді как будто андай болады ғой бір ұйықтасаң бір проблема шешіліп кететін сияқты иә сондай ғой сондай сезім болады иә анау бір волшебный таблетка іші обезболивающий сияқты ше сөйтіп ыыы ұйықтай береді ұйықтай береді сөйсін келдік сосын кел отыр дедік те бағанадай бөлдік срочный не срочный анау мынау сөйтсем ода бәрі срочный болған шығар займ болса ыыы ә, жоқ ондай схемалар бар екен ғой андай ыыы иә граик жасау қатырып қою заморозить ету анау пайызын алып тастау займның өзі белгілі бір пайызға дейін көтеріліп тоқтап қалады екен иә иә жүз пайызға барады да тоқтайды ә, ә, ғой ә, одан артық алуға уже болмайды иә ә, заң жүзінде болмайды ғой ә, ә, деймн сондай да пайыздары бар қатырып қоюға болады тағы бір нәрсеніке не процентін алып тастауға болады көп екен келісе алсаң білсең сөйтіп біз ананы азайтып ыыы бір жағдайын реттеп алдық енді мен көмектестім менің көмегім былай болды ол менен былай сұрайды да көмекті ақша ма ақша иә мен, мен, мен қазір адамдарға ақшамен көмектеспейтін болдым иә ақшамен көмектеспейтін болдым ақша сұрайды мен сұраймын не үшін керек ақша саған деймін бағана қарыз беру өнері деген ғой сөйтіп сұрасам бағанағы нәрсені қазып шығардық қой мен айттым маған бәрін айт нақты нақты сөйтіп қағазға жазып ананың ситуациясын талдап сөйтіп оған ыыы мынау кітапты оқытқызып сосын бағанағыдай жұмысын бәрін схемасын жасап фокусын жасадық сөйтсек айына сексен мың ба тапсаң жеткілікті екен таба аласың ба дедім таба аламын деді ы не дедім кім болып жүрген официант болып жүрген да сөйтсем бір сменіне ыы он мың ба сондай табады екен официант болып сосын сегіз мың қателеспесем енді айттым қанша 10 он сменге шықсаң сексен мың тауып тұрсың квартирада тұрмайды ата анасымен тұрады шешіліп тұр ғой фокусы сонда мен он рет неге баруым керек жұмысқа шықсам шықса, мен анау күндік срочный қарыздарын жаба беремін анау бір жарым миллионын сексен мың теңге он рет жұмысқа шығуға келтіріп тастадық одан кейін осы жерде мына нәрсені қосып кеткеніз дұрыс сияқты мысалы қарыз алған адам негізі қарыз берушімен ә, байланыс үзбеген дұрыс та өйткені сол кезде ғана арадағы бір сенімділік болады одан кейін жаңағыдай ә, қарыз берушінің де бір қайтарады деген үміті болады да ә. мысалы бізде көп адамдар мысалы қарыз алған кезде де одан кейін жаңағыдай займерлерден болсын кредиторлардан болсын немесе басқа туысқандардан болсын ыыы ә, отношениені бірден өсіп тастайды да жаңағыдай болды ол кісі хабарласа алмайды телефон өшіріп тастайды немесе жаңағыдай сим картасын ақстырып тастайды деген сияқты негізі керсінше, қорықпай мысалы баратын болсақ мысалы мына жерде займерге баратын болсақ ол кісілер бізге ай сайын бөліп береді немесе жаңағыдай қатырып береді деген сияқты өзінің шешімдері барды, белгілі бір сол сияқты бізде осындай кезде керісінше ыы ә, ы қарыз берушіден қашпай керісінше онымен дұрыс қарым қатынаста болатын болсақ өзіміздің жағдайымызды жаңағыдай сезімдер жеткізу деген нәрсе бар ғой сезімімізді айтып жағдайымызды дұрыстап жеткізетін болсақ негізі ол кісілер де түсінеді жаңағыдай ол де мысалы дәкең сияқты көмектеседі да жаңағыдай бөліп беру деген сияқты немесе жаңағыдай әртүрлі қарыз қайтару техникалары бар немесе менің мына жұмысымды істеп берсең может қарызымды қайтарамын деген сияқты сол сияқты да жаңағыдай қарыз берушімен бір ыыы ә, байланысты үзбей керісінше жақсы қарым қатынасты жалғастырған дұрыс деп ойлаймын негізі енді мына жерде бағана біз қазір қарызды ақылды ақылды емес деп бөліп ватырмыз ғой қай кезде қарыз ақылды болады кімнің ойы бар пікірі ә, ә, жалпы менде мынандай ой бар бізде ақылсыз қарыз ол бізде біздің ыыы ә, еліміздегі адамдардың көп салатын қарыз ол жаңағыдай ыыы ә, тұрмыстық техникалар неше түрлі айфондар рассрочкаға соның барлығы бізде ақылсыз қарыздар оған жаңағыдай ә, көлікті кредитке алу деген сияқты толып жатады ал енді ақылды қарыз дегеніміз ол ә, көбінесе енді кәсіпке яғни кәсіптің оборотына алынған қарыздар немесе ә, жаңадай өзің біліміңді немесе жаңадай дамуыңа байланысты өзің тұлғалық дамуына байланысты алынған қарыздарды ақылды қарыздарға жатқызуға болады бірақ ә, енді бұл енді былайша айтқанда ақылды ақылсыз деп бөлген жаңағыдай неміз ғой сонда да бірақ ыыы ә, жаңағыдай менің ойымша білімді болсын ә, кәсіпке болсын бір жинап барып жасаған бір істің берекесі болатын сияқты по иә иә бар ақшаны ғана жұмсап yeah, yeah. жарату yeah, yeah. осы менің ойымша ақылды қарыздың инвестицияға ұласып кететін сияқты қалай десеңіздер мысалы менен біреу сұрайды да ақшаны ақылды қарыз сұрайды да осында, осындай осындай кәсібіме салу керек дейді да мен айтам, мен давай менде бір риск алайын деймін да мысалы ерекең менен сұрайды да ә, ыыы осындай оборотына жиһазына құрылысына мысалы екі миллион керек та сосын мен айтамын да ыыы ә, ереке мен сізге екі миллион беремін давай арамызда қарыздық байланыс бәрді кішкене напряг қой кішкене мен күтемін ол ол жүк түзеді давай мен инвестор болайын деймін да ереке мен екі миллион беремін сосын ә, теласы екі миллион ғой сосын бағанағыдай пайдасының осындай үлесін бөлсеміз деген сияқты ол да аяққа тұрып алады мен де риск алам егер бағанағыдай қытайда бір жерде тұрып қалып өртеніп кетіп құдай сақтасын бір нәрсе болса рискті бірге көтереміз менде өкініш болмайды да yeah. ақылды қарыз инвестицияға ұласатын сияқты да иә менде де мынандай бар да мысалы мен өзім мысалы жұмыс жалдамалы жұмысшымын да былай айтқанда мамандығым бойынша жұмыс істеймін бірақ мен мысалы кәсіпкер бола алмайтынын түсініп жатырмын да былай примерно білемін да өйткені менде ондай бір мынандай статистикада бар ғой бес алты пайыз ғана бір кәсіпкер бола алады бір успешный тартпайды и иә мен маған инвестор болған ұнайды да өйткені достарым бар айналысатын мен айтамын сен білесің ғой деймін да сен ол нәрсені жақсырақ білесің мен сен кішкене қараймын не істеп не жатырсың немен айналысып жатсың давай екеум сен бір нәрсеге кредит мен саған ақша беремін бастайық деп ше сондай ұнайды да бастайқы, Сонда, он айтта, маған мен андай араласқым келмейді ол жұмысқа ше өйткені мен түсінбеймін ол нәрсені көп білмеймін сондықтан мен өзім жұмысым мен жақсырақ білетін жұмысымды жасай беремін бірақ мына жақта қосымша табыс көзі ашылуы мүмкін да вариант ретінде қарастыра аламын да онда өте жақсы ә, мысалы азеке сен кәсіпкер болғың келе ма кәсіпкер болғым келеді бірақ ыыы ә, жаңағыдай саналы түрде ақшаны жаңағы жинап одан кейін кәсіптің де өзінің жаңағыдай ыыы ә, жаңағыдай ережелері бар ғой бір үш жылға дейін ол кәсіптің ақшасына тиіспеу керек одан кейін кәсіпті де бір кәсіптің қорымен ашу керек жаңағыдай егерде алғашқы бір жылда жаңағыдай ыыы ә, белгілі бір шығындар болған кезде сен өзіңді қамтамасыз ететін жаңағыдай белгілі бір доходтарың болу керек деген сияқты сондай бір ережелерді сақтап барып кәсіп ашсақ может жаңағыдай ә, жақсы болатын сияқты енді негізі жәкеңнің осы сөзіне қатты қосыламын да өйткені бізде көп қарыздың өзі осыдан пайда болатын сияқты да осы бір мына енді жол классика ғой осы классикалық жолдан ауытқып кетуден байланысты біз қарызға кіретін сияқтымыз да қазір енді бізде инстаграм бар неше түрлі әлеуметтік желілерде жаңағы тез баюды насихаттайтын кісілердің арқасында бізде кәсіп ашу бір оңай сияқты кәсіпті бір тез баюдың жолы ретінде көр, көрінеді и соның нәтижесінде бізде қазір көптеген қарыздарымызды жаңағыдай осы нәтижесінде болатын сияқты менің ойымша кімнің сөзі есіме түсіп тұр роберт киосакидің денежный квадрант деген кітабы бар еді ғой сол кезде жалпы ақша табудың төрт жолын айтады ғой ол кісі бірі бағанғыдай жалдамалы жұмысшы біреуі жеке кәсіпкер Үзін. үшіншісі инвестор төртіншісі бизнес деп енді ол роберт киясакиді оқып алғандар богатый папаны оқып алғандар бәрі кәсіпке қарай жүгіреді да бұл жерде мен мен үшін ыыы дұрыс қой енді бәрі кәсіпкер бола алмайды бірақ жәкеңнің схемасы мысалы көп халыққа келет қалай десеңіз ақшасын ұқыпты қолданады жұмысын істейді айлығын алады сосын қа, артылған жиналады ғой енді ақша соны инвестер, инвестор ретінде ақша кәсіпкерге салады Құху. кейде инвесторлер кім кәсіпкерлерден де көбірек таба алады да яғни былайша айтқанда төменгі төртбұрышта жеке кәсіпкер мен жалдамалы жұмысшы яғни ақша рискі аз ақшасы аз деп келтіреді Құху. бірақ оған келіспейтін тұстарым бар жоғарғы жағы инвестормен бизнес көп ақша табады сонда сен көбі төменнен жоғарыға шығу үшін бизнес жолымен жүреді да кәсіп бірақ кәсіптің бәрі ата бермейді ол ә, бірақ инвесторлік жол осындай психотиптегі осындай темпераменттегі адамдарға жақсы келеді да ақша жұмыс істейсің жалдамалы жұмыс немесе жеке кәсіпкер сосын соны инвестор арқылы инвестиция арқылы көбейте бересің рисктарды азайтасыз ғой еще барынша мысалы ол сол ақшаға ғана сеніп отырмайсыз сіздің өзі профессионалсыз жұмысыңыз жұмысын жасап жатырсыз жақсы айлық алыпвжатырсыз плюс мына жақтан қосымша болса болды болмаса енді былайша айтқанда ә, маған бір ке? жігіттер келіп сұрайды да мен мен өзімді кәсіпкер санамаймын кәсіпкер болғым да келмейді ыыы ә, бірақ аллаға шүкір керек саяқатын жасаймын керек жеріме бара беремін бір еркіндік бар да менде Қярі. оның бәрі келісіммен болады да мысалы жұмыс берушім бар менің жұмыс берушімен келісемін маған осындай осындай ыыы ә... жауапкершіліктерді мен орындай аламын маған мынандай жеңілдіктер беріңіз анау мынау бәрі келісіммен бірақ мен жалдамалы жұмысшымын қазір және yeah. мен кәсіпкерлерден кейбір кәсіп көп кәсіпкерлерге қарағанда ұйқым тыныш менің өйткені yeah. менде yeah андай не жоқ та артық уайымдар жоқ та yeah, yeah. не істеймін қытайдан келе жатыр не жауапкершілік аз да менде бірақ ыыы ә, бағанағыдай өзі кітапта айтылады ғой өнімділігіңді арттыру арқылы табысыңды да арттыра бересің ә, инвестициялар арқылы оны тағы еселей бересің сол кезде мен ә, көп кәсіпкерлерге қарағанда ұйқым тыныш бақыттырақпын және қажетті соманы тауып жатырмын да сонда көп табасың әмин десең сол кезде мен ойлаймын да неге кәсіпкерлік жолмен жүру керек міндетті түрде бастысы еркіндік қой әркім мықты маман болса мықты маман осы нәрсені көбірек насихаттау керек және егер де ақшаны дұрыс басқара алсаң сен кім болсаң да маңызды емес қой кәсіпкер боласың ба жеке кәсіпкер ыыы боласың ба жалдамалы жұмысшы боласың ба сол үшін маған жалдамалы жұмысшы болған қазіргі тұста өте ыңғайлы тиімді иә ө... енді мынандай бір мәселе осы кітапта айтылған нәрселердің бірі к инвестиция туралы е жаңа азаке мен жәйке айтып жотыр ғой бір анекдот есіме түсіп кетті азамат айтады ғой қазақ болғым келеді дейді да ол қалай сонда дейсі ничего не делать и оставаться красавчиком дейді да сіздер ана инвестицияны жаңа сөйтіп ойлап отырсыздар да мысалға өз жұмысым бар депді айтып жатыр екі жақтан иә сіздер жаңағы инвестицияғ құйып қоямын дейсіз де ақырын бүйтіп ай сайын ақшамды негізі ол жерде біраз басқаша жұмыс істейді ғой инвестиция деген сол квадраттың шыны ғой негізі ең қиын жұмыс ол инвестор болуды да өйткені сен күйіп кетпейтін табу керексің да ол жерде инвестор болудың кәсіпкер болудан да бәлкім шығындары көбірек болатын шығар себебі кәсіп күйсе саған ақшаны қайтармайды ғой yeah, жәке не ғой келістік қой бірге бастадық қой дейді де сонымен ақшам полный кетеді да мысалға yeah. сол үшін негізі ол жерде де біраз ойлану керек бірақ бұл жерде мынау инвестицияны айтып вотқаныңыз ол андай тікелей мысалы азеке айтып берсінші бізде азеке студент болса да қор инвестиция жасайды ол рисктерді есептей де студент болып жүріп жасап жүр инвестиция қалай табыс қалай болып жатыр жалпы жоқ қызық екен бұлааа аха жалпы енді бұл инвестиция түрі компаниялардың акцияларына жаңағыдай америкалық көбінесе компаниялар жасаймын бұл жақта енді Ө, сіздің айтып жатқан бойынша диверсификация деген нәрсе бар да ғу. яғни рисктерді әртараптандыру енді бұл жерде тек ә, қана мысалы бір компанияның акциясын бүкіл ақшама бір компанияның акциясын ғана алып қоймаймын әртүрлі компаниялардың акцияларын немесе әртүрлі қор деген ұғымда бар ETF деген сондай ETF-тердің акцияларын аламын негізі ә, жәкеңнің айтқысы келгені ол итифтер сияқты да өйткені барлығына келетін жаңағыдай инвестиция түрі ол жай ғана итфті алып қою яғни ол егер де сен ақшаңды инфляциядан сақтағың келетін болса және де капиталыңды тұрақты өсіргің келетін болса онда жай ғана ешқандай ә, анализ жасаудың қажеті жоқ ешқандай жаңағыдай ә, ыыы күнделікті бір ә, жаңағыдай компьютердің алдында отырудың қажеті жоқ тек қана ай сайын жаңағы сақтаған ақшаңа қорң нарығындағы итфтерді алып қоя беру мен итф деген түсіндіре кетейін итф деген мысалы Apple бар Google бар Microsoft бар айти компаниялар ғой yeah. оның біреуі өсет, біреуі түсет яғни әрқайсысы ғой ал итф деген соның қосындысы ғой иә әрқайсысы кішкене кішкентай пайыздан былай біреуі қатты өседі біреуі жай түседі бірақ жалпы алған кезде итиф өсіп ватыр ғой сол итф деген сол акциялардың қосындысы сен шамамен бөлек алмайсың бір итф аласың да алты пайыз ғой деймін иә алты сегіз пайыз береді көбінесе иә ол алты сегіз пайыз жоқ мысалы smp фiвe хундред деген бар ол жаңағы америкадағы ең ірі қор ол жылына орта есеппен он бір он екі процент береді кеше осы разумный инвестор деген кеше ғана оқыдым да сол жақта айтады осы қателеспесем статистикамен бір мың тоғыз жылдар арасында жүргізілген сол жақта ә, акция ә, роста деген ETF-тер бар ол жақта жаңағыдай өседі ау деген сияқты сондай ә, хайпта тұрған ірі ірі компаниялардың акцияларына жаңадай ә, құралған да сол итеф ал мына жақта жай ғана 500. 500 бұл жаңадай барлығының жасайтын ә, жаңағыдай қоры сол екеуін салыстырған ыыы сөйтсе енді біздегі енді көбісі риск үлкен риск қалайды және де үлкен табыс қалайды ғой тез байып кетуі и көбісі yeah, мына жақта акция роста деген ETF ке салған да көбісі жаңағы теслаға мысалы қазір шығып жатқан искусственный интеллект деген сияқты yeah. сондай бір хайптағы компанияларға салған ал мына жақта smp фай конде қатты бір ыыы ә, сұранысқа ие болмай қалған бірақ сол 5-6 жылға статистика жүргізіп қараса ә, жаңа акция роста дегеннің үш төрт ә, алғашқы екі жыл қатты құлаған одан кейін қалған жылдары өсім берген ал ы S&P 500 аз аздан өскен ешқандай минус болмаған аз аздан өскен сөйтіп 5-6 жылдың статистикасын қарайтын болса екеуі почти бірдей өсім берген да <успектив> ә, яғни мысалы сіз қатты бір қатты акц... жаңағыдай ә, өсім беретін компанияларға салсаңыз да немесе ай сайын тұрақты жаңадай ыыы ә, smp five хuндрd салсаңыз да негізі пайдасы бір шығады ол ә, ә, ұзақ мерзімге алған кезде да ал енді енді бізде көбісі жаңағыдай бірден тесланың бүкіл ақшасын теslаныңкін алғысы келеді бүкіл ақшасын Apple... с келеді ғой иә иә ставкасы ставка қойып отқан ісодай кейбіреулер шаамен бірақ ол андайда да <laughs> қысқа мерзімді инвестиция да ол сіз алдыңыз ы екі айдан кейін анализ жасап сатуыңыз керек ал ETF деген басты ауыртпайсыз ол ұзақ мерзімге сол <laughs> дұрыс қой негізі капиталды жинайсыз осы жерде уоррен баффет енді номер бір инвестор шығар әлемдегі сол кісінің бір сөзі есіме түседі сол сұраған ғой енді сіздің былай түсіндіріп жатқан нәрселеріңіз баюдың жолы көрсетіп жатқан баю жолы өте қарапайым осы неге бәрі ұстанып бай болып кетпейді дейді ғой сол кезде ол кісі айтады өйткені адамдардың көбі барлығы дерлік тез байып кеткісі келеді дейді А оның схемасы асықпай байу ғой былайша айтқанда ә, бізді тығырыққа тірейтін де осы сияқты тез байу деген ше бағанадай бір күмәнді схемаларға кіріп кету ә, негізі бар ғой бі? нәрсе бізде? бар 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 бір нәрсе айтсам болады не мысалы мен қараймын да тез байып кету деген сол ғой студент кезде болады ғой негізі мен өзім былай қарап отырсам болды ма сондай соблазн студент болды ғой негізі болады ғой ондай ііі бірақ қалай болды ол ә, жаңағындай достарыңа қарайсың ғой ыы ә, мынадай болды ғой біздің кезімізде ана ставка қою не болып кетті ғой қатты мен оқып жүрген кезде қатты болды слишком еще универдің жанынан ашып қояды ғой аналар ше нені автоматтар ма иә иә киосктардың бір нәрселердін е балалардың бәрі барады там қызығып қаласың да бір жүз теңгеден мысалы көтеріп ата ма иә он yeah, екі мың теңге істеп алдым деп айтып жатады да е сен былай қарсаң ол өзе стипендияң почти стипендияңмен бірдей да сол тауып жатқан yeah, аз уақытта иә yeah, ойланып қаласың емое деп бірақ андай іште бір нәрсе жібермей тұрды негізі бәрібір ше сөйтіп жүрдім жүрдім енді қаз қарай отырында, қазір қарап отырмын да мысалы мен іыі оқу бітірген кездегі айлығым мен қазіргі айлығым он есе өскен да былай қарасаңыз одан да hmm. көп болуы мүмкін соны ойлаймын да егер андай қатты бүйтіп не істемей ііі жай аз аздан аздан көтерілуге болады дегенге өзім өзім ә?. yeah, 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 сол жігіттер қазір он есе түсіп кеткен шығар төмен иә минусқа мысалы енді кейде достарым бар да қарыз сұрап жатады бірақ солардың бір қызығы солардан сұрайсың ғой не пайда пайдатаасың ба плюс плюстамын деп айтады да андай бр минуста емес ешқаиәшкі бірақ к не істемей жатыр деп по ощущениям деген бар иә иә олар еще есеп жүргізбейді ғой жаңағындай есеп жүргізбеудің біраз несі бар да сондай осы жерде осы иә бай тез баю туралы ма иә сол жайлы қосып кетсем жалпы енді марғұлан ағайда айтады да, жаңағыдай баю үшін екі қасиет керек ол бірінші рискті ала алу және де сабырлы болу деген сияқты сол орын баффеттің де осындай сөзі бар да ол ақшаны сабырсыздардан сабырлыға беретін орын дейді да яғни ақшаны сабырсыздардан сабырлыға беретін орын ға. сіз іыы ә, жалпы енді бұл тек қана қор нарығында емес бұл бизнесте де бұл өмірде де жүзеге асатын бір схема сияқты да өйткені біз өмірде неғұрлым жаңағыдай сабырсыз боламыз неғұрлым шыдамсыз боламыз сол сияқты ыыы ә, жаңағыдай қор нарығында да сіз сабырсыз болған сайын жаңағыдай тез сатып қоясыз дұрыс емес жерден акцияңыз шығып жібересіз дұрыс емес жерден сатып аласыз сондай кезде сіз көбінесе минусқа барасыз одан кейін бізде қазір ә, қорнарғында қор ә, нарығында осы жерде айта кетейін екі мамандық бар біреуі инвестор біреуі трейдинг енді трейдинг деген ол күнделікті сатып алу ал инвестор деген ұзақ мерзімге ол бір жарты жылдан ол кете береді он жылға дейін сол көбісі осы жерде трейдингті алады да өйткені тез байы тез байғысы келеді бірақ ы ә, статистикаға сүйенетін болсақ негізі 95 бес процент адам трейдер бола алмайды ол америкада жүргізген статистика бойынша тек қана бес 6 процент адам бола алады оның өзінде қаншасы жаңағыдай табысты болатыны белгісіз Ө, осы ыыы жаңағыдай трейдингте де осы сабырсыздық несі көп жаңағыдай әсер етеді өйткені ол жақта сіз аш, аш көз болып кетесіз жаңағыдай көп тапқыңыз келіп кетеді немесе тауып тұрған ақшаңызды жаңадай не істейсіз да қанағат етпейсіз да одан кейін тағы да тағы да тағы да деп одан кейін отыра бересіз ана сөз есіме түсіп тұр да жақсы трейдер трейдингпен айналысады жаман трейдер трейдингті үйретеді деп көп болып кетті ғой қазір сондай есіме түсіп кетті енді ә, қалай ереке тез баю деген болды ма желание болды қашан болды, болды, болды неге әкелді страшно болды басында ұрды ғой қалай болды ол негізі кәсіпте менде жолым болды деп айтсам болатын шығар өйткені мен кәсіп бастаған кезде әкем өз ә, мебель болғаннан кейін ұста болғаннан кейін бәрі дайын болды ғой басында и hmm. бастадық табыс жақсы кетті де басында и сол басында жақсы кеткен дұрыс емес екен өйткені сен өз өзіне қатты сен кетеді екенсің де өз өзіңе көп алып қоясың hmm. болды дейсің ғой алматыға кел иә алматыдан келіп неше түрлі заттар әкелесің негізі сол бір қарызға кірудің бір амалы жолы сол болды да тез баю деген тоже өзім мына мысалға мебель саласы мен тек жасап сатамын ғой дайын мебель емес менде мен, мен сол дайын мебельді де әкелдім мебель өзі ішіне кірсек бөлінеді өзі көп мебель болып жұмсақ мебель бар мысалға матрастар мысалы ол бөлек ә, сфера деген сияқты мен соның бәрін алып қойдым да негізі көп көптен кіріп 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 -кір алдым да оборотқа ыы енді келесің ғой сөйлесесің адамдармен осылай осылай кәсіпкермін міне бір он пайызын төлеп қояйын тоқсан пайызын өткен кезде беремін деп келісіп кетесің да алматыда негізі келісу былай адамдармен жеңіл екен де оңай енді ә, қарайды сөйлеседі үстіне қарайды сөзіне қарайды содан кейін деп береді ғой мысалға сонымен енді қарыз алып аласың көп дүниені сонымен де қызық басталады екен қызықтың көкесі тез баюдың көкесі қазір енді мысалға он жылдық тәжірибем бар деп айтсам болатын шығар өз саламда тез баюға вообще желание жоқ қой қазір асықпай сол жоқ yeah, жалпы біз осында ескендір бестай келген подкастқа сол кезде жалпы жас кезде адамда бір асығу болады екен иә иә ол ақшажирма беске дейін ғой сол бір ақша бір. түрінде де көрініс табады ол мынау no, кітапта айтылады ғой қарыз деген ол ыыы шыдамсыздықтың ақша түріндегі көрінісі yeah, деп пе yeah, yeah. яғни ыыы ә, бәрі де сосын енді ағаларымыз тыңдаймыз ғой олар айтады да даже кәсіппен қанша жастан бастап кәсіппен негізі айтады да айналысатын болсаң сол 25 бес жаста әдемі кетеді дейді да неге өйткені сен бір жерде жалдамалы жұмысшы болып көр бір бастықтың қол астында істеп көр анау ә, жұмыс орнындағы процесстерді көр операционкаға араласып көр ертең соның бәрін өзің істейсің да көбі жас кезінде істейді соны сосын істегеннен кейін ұрынады қар сөйтіп жастық шағының бәрі қарды жабумен өтеді да өйткені тез баю деген ана жол бір неден бір рилстан шықты да енді бір тоже бір ақылды бір ағамыздың тәжірибесі бар айтып жатыр не дейді ыыы отыз үш сенің нағыз ататын жасың дейді да yeah. өйткені оған дейін сен тәжірибе білім жинайсың иә yeah, иә yeah. атып кетсең сол кезде атасың дейді да отыз үш отыз төртте өйткені yeah. қарым қатынастар да болады иә иә бірақ сол нәрсені ерте күту бір қателік өйткені иә келісем инстаграмда біреу жарқырап жүруі мүмкін ыыы yeah. ә, мысалы оны бірақ біз ереже ретінде емес бағанағыдай исчение ошибка деген бар ғой өзі мысалы кәсіп бастағандардың ататын сөзсіз вероятность бар бірақ көпшілігі не істеп жүр көпшілігі бағаныдай қадалып қиналып жүр да сол үшін бұны қатты романтизировать етудің керегі жоқ деп ойлаймын кәсіпті кәсіпкер болсаң да студент болсаң да жұмысшы болсаң да ыыы ә, бәрі де қаржы қағидалары ортақ мынау кітап негізі тек ә, белгілі бір топқа арналмаған бүкіл топтарға арналған сосын біз ә, қаржы қағидалары деген кезде мына нәрсені бір қаржының психологиямен байланысын қозғасақ адамдардың мына кітапта бір жақсы сөз бар жақсы сөз бар деп өз өзіңе баға беріп кетсең қалай бір сөз бар автор молодец екен иә жақсы жазған. қаржылық проблемалар осы сөзді талдап көрейікші қаржылық проблемалар қаржылық емес проблемаларды ақшамен шешуге тырысқанда пайда болады дейді осыған кейстеріңіз ба оқиғаларыңыз бар ма бір қаржылық емес проблемаңыз болған Үху. соны ақшамен жабамын деп тырыстың да сөйтіп сенде қаржылық проблема пайда болды айтып Ө, бірақ, Ө, нандайда, мен айтып кетсем болады ма бірақ бұл жерде мынандай да менің емес бірақ жақын танысымның кейсі Ө, ол кісіде мынандай болған қазіргі енді сөйлесіп жатырық ол кісіде қарызы бар одан кейін жаңағыдай өзінің тауып жатқан айлығы жетпейді Ө, бірақ ә, енді ол кісі студент жаңағыдай қарайтын болсам жағдайына қарайтын болсам ол кісі мүлдем жұмыс жасамаса да болады негізі өйткені ол кісіге ә, ақша беретін жаңадай ата анасы бар ағалары бар әпкелері бар деген сияқты ә, жаңадай бүкіл жағдай негізі қамтамасыз етіліп тұр бірақ енді сұрап жатырмын ғой жаңағыдай сөйлесіп жатырмық сөйлесіп жатырық түптің түбіне келді бірақ жұмыс жасап жүр бірақ қарызы бар да не үшін бұл қақтан қайда болды енді сенде бүкіл жағдайың былайша айтқанда зор болу керек қой деген сияқты менде бір ой болды сөйтсем ол кісіге ы анасы мынандай сөз айтады екен ыыы ә, жаңағыдай ыыы ә, подружкамның жаңағыдай қызы бар ол қыз осындай жұмыс жасайды деп айта береді екен да айта береді айта береді айта береді и ана қыз жаңағыдай шыдай алмаған ғой сол сөзге сөйткен соның кесірінен жұмысқа шығып кеткен просто жаңағыдай ыыы ә, анасының ә, жаңадай жаңағыдай құрбысының қызын айта бергендіктен жұмысқа шығып сол жұмысыно енді мысал айтып yeah, отыр ғой анасы иә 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 жұмысқа шыққан и жұмысқа шыққаннан кейін болды мен ешкімнен ақша сұрамаймын деген өзіне принцип болған өйткені ол ақшасын өзіне жеткізе алмаған одан кейін қарыз алған сөйтіп былайша айтқанда қазір енді қарызы бар и ақшасын дұрыс жеткізе алмады и ол кісінікін қазір ыыы ә, шештік ол кісі қайтадан ақша сұрайтын болды енді студент қой өзіңіздің жаңағыдай сіздің де неңіз бар жаңағыдай студент жұмыс жасаған дұрыс па деген сияқты бір yeah. енді ол кісіге айтып ватырмын сіз студентсіз әлі жаңағыдай ыыы ә, былайша айтқанда ақшасыз көмек сұрасаңыз сізге болады одан кейін табыс тапсаңыз да оның барлығын сізге мүлдем жаңағыдай басқа жақта келетін ата анаңыздан келетін ақшаға бүйтіп ә, запрет қойып тастауға болмайды деген сияқты ақылымды айтып ә, сондай нәрсені шештік та сол кезде осы өз жерде қарасақ бір ата анасымен бір дұрыс емес жаңағыдай қарым қатынастың нәтижесінде қаржылық проблемалар пайда болған сияқты yeah иә мен мен жиі кездестіретін проблема жігіттеріміз ғой мына жерде жігіттермен отырған кезде андай қаржылық мақсаттарың қандай деп сұраймыз ғой сөйтіп айтады мен машина алғым келеді дейді да әкеме енді жақсы ниет қой енді былайша айтқанда бірақ енді өзіне қарасаң әлі машина алатындай жағдайда емес та өзі студент болуы мүмкін немесе енді жас маман болуы мүмкін айлығы бастап кезде аз болу ол заңды нәрсе бірақ анау не инстаграмы бар оның Кө... блогерлер аман болсын босы? блогерлер аман болсын иә келеді достары міне мен иә иә көзін байлап қойып әкесін әкеліп ана жерде көрсетіп сөйтіп анау енді ойлайды ғой менде әперуім керек сөйтіп мен қазбалаймын ғой не үшін не үшін деп сөйтсем мынандай де қызық жауаптар аламын да ә, мен дейді ыыы ә, қазып қаз, не үшін не үшін деп сұраған кезде мынандай жауап келеді мен дейді әкеме ыыы ә, былай жетістіктерімді көрсетемін дейді мынаны бітірдім мынандай жарыстан ұтып келдім дейді Ғым, ғым, дейді да андай қатты қат, қат, мақтамайды мен күткендей қолдамайды дейді да мені сосын мен ойлаймын дейді бәлкім мен оған қазір егер машина алып берсем кроссовер ол мені мақтан тұтып достарының алдында мені арқамды қағып көтереді мойындайдыиә мойындайды міне мойындайды деген әдемі сөз деп сол ниетпен анау несін радарын қосып қояды не бар жан жағында сөйтіп мына жақтан түрлі схемалар келе бастайды досы бі нәрсе қытаймен сауда жасап жүр н пирамидалар қосылып кетеді мына жерде ставкалар қосылып кетеді енді анау күшті ғой өзінің арманы тез орындалайын деп тұр сөйтіп анаған кіреді тендерлер бар сөйтіп қадалады сөйтіп машина емес сөйтіп әкесіне қарыз алып қарыз подарка береді да сол кезде қызық та проблема қайдан шықты егер ол өзінің қарыздар сезіп жүреді да анау сол кезде айтамын да сен окей okay, сен машина әперсең не болады деймін да машина әпересің бір екі күн мақтан тұтады yeah. достарына айтады бітті бұрынғы қалыпқа түседі да сен бұл жерде қаржылық емес проблема әкеңмен қарым қатынас қой қаржылық емес проблема соны ақшамен шешкің ол, келіп тұр машинамен жауа саламын шешіліп кетеді деп ол негізі олай шешілмейді ғой сен онымен келіп сөйлесуің керексің ә, қарым қатынастарыңды бір түзеп алуларың керексіңдер сондай сондай мәселелер сосын қыздарда байқаймын қыздарда да сондай бар мен кеше біреу жазады мен бір жерде жұмыс істеймін дейді енді екінші жерге сіздерге жұмысқа тұрсам болады тұрғым келеді не үшін анамды умраға апаруым керек дейді Ү өте жақсы ниет бірақ ыыы анаң сенен талап ете ма оны сен жағды, түсінемін ниет жақсы бірақ ана көрпеңе қарай көсіл деген бар ғой тем более қыз бала иә еще иә қыздарда бізде кейде білмеймін қоғамда керісінше бұл тәрбиеде кейбірде бір қателік та қызға жауапкершілік көп артады негізі ұлға көп арту керек қой жауапкершілік жалпы сөйтіп ыыы ә, анау ә, қыз жауапкершілік көтеріп жүреді да қиналады сосын қосымша жұмыс істейі анау ә, қыз екі жерде жұмыс істейін деп тұр да қазір студент Ек... па еще иә білмеймін студент па қандай екі плюс екі да бізде екі бізде екі күн басқа жерде медсестра болып па бір нәрсе болып екі күн істеймін дейді сонымен бәрін қоссақ енді примерно бір үш жүз төрт жүз мың шығады и білмеймін ол былайша айтқанда анау денсаулық мен айтамын да оған сіз демалу керек деймін негізі қазір денсаулығыңызды құртасыз білмеймін енді да, оны ары қарай қазып көру керек анасымен қарым қатынасы қандай неге ол ондай ниет ниет жақсы бірақ өз әр ниеттің өз уақыты болады да түсінемін енді ақшаң артылып жатса анаыкр әке мысалға мамасы умраға барғысы келе ме деген сұрақ бар шығар бәлкім просто блогерлер аман болсын соның бәрін көріп алды да ана ой мен болды мамамды умраға апарамын сонымен болды арамыз жақсы болып кетеді негізі көп мәселелер жәй бір отырып шай ішіп әңгіме айтып шешіледі ғой негізі yeah, yeah. бәрін бәрінің басынан өткен шығар сол кезде бағана айтқаным мен көбінесе ақшамен көмектеспеуге тырысамын дегенім сол да қаржылық емес проблемалар тауып аламын да сөйтіп оны былай шешуге тырысамын көп анау еврейлердің бір сөзі бар дейді ғой егер бір нәрсені ақшамен шешуге шешуге болса шеші, ол шығын дейді yeah. не проблема не, ол проблема емес ол ол шығын дейді сол үшін бір ойланатын нәрсе бұл жерде біз тегін дофамин деген бар кітапта мысалы мынандай болуы мүмкін әйеліне баласына көңіл бөлмейтін бір кәсіпкер сондай болды ма уақы мне міне балам болғаннан кейін мен соны сезіндім айтсам болады ма сол сол бөлім туралы айтыңызшы айтыңызшы сізде қалай болды ол ол бөлім ол бөлім деп ғой басында былай болды енді мен ақша тауып жатырмын ғой деп ойлаймын да балам енді уже екіге келді осы кезде екіден асты бұйырса и ойыншық алып бере саламын да барып мә в общем ойнай бер болды мә ойыншығың кәмпитің мазаңды алмашы деген сияқты жауапкершілік кетеді ғой иә ойлайсың болды мен күшті әкемін деп ойлайсың а негізі олай емес екен немесе анасы екеуі бар ақша міне сендерге игровой центрге барып ойнап келдер дейсің ой мен молодецпін деп мына жақта негізі иә өзі өз балана негізі жарты сағат уақыт табылады ғой бір күнде соны мен оны өзім өз примерімде байқадым да балам қасына барып отырсам кел дейді да маған шақырады соны бүйтіп ойнасақ кәдімгідей ойнап анау бала мәз болып қуанып сол негізі бір балаға көңіл бөлу керек екен оған ойыншық түк те керегі жоқ әкенің mm -hmm. көңілі деген ол басқа деңгей екен ана жерде ше сол өте маңызды екен на кітапта сөзсіз бар ғой ыы негізі иә бұл жерде андай нәрсе тегін дафамин ғой былайша айтқанда балаға сен ойыншығың керек емес бірақ сіз сіздің жағдайыңыз сіз анау ақшамен шешуге тырысып вжатырсыз ғой иә ана қарыздан шыққаннан кейін Анда бір не остаток қалып қалған ғой кез келген мәселені уже <Rud> ақшалай ақшалай шешу жолын көресің да а мә мысалғы ана он мың теңге ма ана болды ойна деген а ол ол ойыншықпен ары кетсе бір күн ойнайды болды ертеңінде уже ұмытып кетеді ал көңіл бөліп онымен бүйтіп бірге жатып ойнап көтеріп нетсең ол есінде қалады екен де ол баланы жақсы ол енді бала еще жұбайың да сондай ғой ана ойлайсың ғой сыйлық бере салып иә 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 әйелімен де солай екен негізі мен бір не оқып қалдым бір мақала әйеліңе гүл сыйлама деген ше а әйелге қай кезде гүл сыйламау керек деген жазылып тұр да сөйтеді мысалы ол жерде енді түсіндіреді ол енді мысалы декреттегі ана, ә, әйелің шаршап жүреді дейді да мысалы үйдің тіршілігі бар анау мынау шаршап жүреді да и сен келіп тұрып гүл беріп тұрасың дейді да довольныйр довольный анау галочка қойдым деп ше ол гүл оның көңіл күйін көтермейді да еще енді әбден неге депрессия стресс болып кеткен ғой оған жеткізбеу керек соған ә, сен барып бірге үйін жинасқаның андай үйдің тірлігіне көмектескенің сол сәтте гүлден гөр артығырақ та былайша айтқанда тегін ғой енді тегін сол сияқты көп нәрсе негізі тегін шешіледі жалпы ақшамен ыыы ә... ақша деген не жалпы сіздер үшін бұл кітаптың басына келеді ғой алмасу құралы алмасу құралы Алмас жәке ақша деген маған жаңағы ұпай дегеніңіз көбірек ұнаған сияқты кішкене андай бір кайф көбейі ватыр ғой өзімен өзі көбейеді ұпай деген 19 сағат ойын ойнаған жігітке жақын болу керек қой негізі жоқ маған құл ғой құл құл ма құл қатты ұнады негізі каспийді қарайсың тоқсан мың құлым бар ой жақсы дейсің ғой так келесі ай давай тағы көбейтейік жоқ құлдарды қалай басқарасыз сонымен қалай жұмсайсыз құлдарды құлдарды сол енді қазір бұйырса қарыздан құтылдық қой енді дұрыстап жұмсау керек болып ватыр да жинап деген сияқты қорға жинау керек болып жатыр да құлдардың бәрін бір жерге ше мен деген анау құл дегенді ары қарай қуалап көрдім да ойды ше Ән, мысалы ойлашы ә, біз қазір мынау тақырыпқа келейік есеп кіріс шығыс есебі дегенше. мен ойлаймын да қарашы сен егер қанша құлың бар екен білмесең ол құлың қай жаққа кетіп жатқанын білмесең қандай состояние мысалы ше ақшаны құл дейікші иә мысалы емае кетіп қалыпты ғой құлдар мына жерде тоқсан мың жүреді қырық мың қайда құлдар ерекең тұр дейді қайдасыңдар ей бітті контроль жоқ та сосын ол құлдар кеп сіздің төбеңізден бүйтіп ұрады артыңыздан келіп қолыңызды қайырып қырық мың құл яғни құлдарыңды басқару үшін де оның есебін білу маңызды иә yeah. мен айтамын да ә, қаржы сауаты қаржы қағидаларын оққан кезде ең бірінші ең бірінші әдет ол кіріс шығыс mm -hmm. несі ә, есебі yeah. көп адам осын жүргізбейді екен жүргізесіздер ғой и таке осы жерде бірдеңке айтайыншы мысалға достарым бар бір жерде жұмыс істейді жаңағы наймда дейді ғой мхм и айтамын да осылай жүргізіңдер деймін де иә айтады да маған бә ереке оны немеге жүргіземіз дейді да табатын өзі үш жүз ақ мың дейді да сол кезде ойланып қалғансың ғой расымен бә бұл немеге жүргізеді а деп жауап бере алмай қалдым да ары қарай жоқ ол табатынын айтып тұр ғой шығындарды да біліп жү жоқ сол шығын да үш жүз мың ғой енді сол сонд нөлде нөл болып жүр ма нөл де нөл болып жүр ғой оны немеге санаймын дейді да сонда қалай жауап береді қалай жауап береді егер жаңағы шығындарыңызды есептесеңіз кемі жиырма пайызға дейін деп айтады ғой жиырма пайызға дейін үнемдеуге болады дейді да мысалы мен ә, кіріс шығысты енді басында жүргізіп жүрдім бір андай бір үлкен шығын пайда болады ғой сол кезде андай іште жүргізгім келмей қалады да андай иә yeah, yeah. анау кітапта да жазылған ғой бір үлкен шығын өтіп кеткіңкеле ма иә үлкен шығын ары қарай да не істейді ғой анау кішкентай шығындарды пайда болады да сосын тастап қойып жүрдім бірақ соңғы кезде уже шамамен бір бір жылдай болып қалды ғой деймін yeah. толықтай андай көштім да қайтадан дұрыстап барлығын hmm. реттеп мысалы телефонда не бар приложение бар әртүрлі ғой сізде кon keeper дедіңіз иә менде coin kpeр не бар приложениялар бар соған бірден жазып отыры әдет болып қалды ол уже даже мен мысалы ұйықтайтын кезде а мынаны мен жазбаппын ғой деп есіме түседі да ана мысалы бүгін тамақ ішкенімді жазбаппын ғой неге телефонға кіремін д резкорп жазып қоямын соның өзі мысалы мен қараймын білем мысалы ыыы ә, одан кейін ол неге алып келді мені айдың соңында өзіңе есеп беруге одан кейін келесі айға бюджет бекітуге алып келді да мысалы әр айдың отызы күні менде мысалы не тұрады уведомление тұрады телефонға келеді кешке отырамын ноутбукқа отырамын Excel таблица бар оны сіз ұсынған бір дана инвест деген дана молдақұлова деген кісі бар ғой сол сол кісінің курсынан өткеннен кейін алғанмын да ыы сол жерге отырам, өзіме бекітемін мысалы жарқын сен осы айда қырық мыңға тамақ ішіпсің соны азайтсаң болады ғой деймін да жалпы қараймыз мысалы үйден тамақ ішп үйден алып келу деген сияқты одан кейін оны қараймын мысалы қырық мыңға тамақ ішсем келесі айға отыз бс мың деп бюджет бекітемін мысалыбес мың теңге артылады ол бес мың теңгеге мысалы мен кітапқа жылжытуым мүмкін да ол нені сосын мен бірден қараймын мысалы ыыі осы айда мен кіріспен кірісім шығысымнан асып кеткен ас жоқ па деген асып кеткен жоқ екеуінің несін разницасын қарап отырамын да сол кезде уже өз көрпеңе қарай көз тіру сол кезде пайда болады да сен білесің да сен артық ақша құртпау керексің таксиге санамасаң білмейсің дейсің ғой иә мен барлығын есептеп қоямын мысалы таксиге мысалы он бес мың теңге құртамын деп ше срочный кезде таксимен барамын асықпай автобуспен жаңағындай жүре беруге болады да қиналмай иә сіздің кітабыңыздада айтады ғой ыыы ақша есептей алмайтын адамдардан есептей алатындарға өтеді деген сияқты жоқ кітапта тағы бар ғой ақша есептей алмасаң жау деген иә егер есептесең қол деген сияқты сондай бір есеп мен кейін ыыы осы франклиннің сөзі қойдым а менікі бола берсінсенікі бола берсін жарайды білмеймін білмеймін кітапта мынандай нәрсе бар да ақша есепті жақсы көреді деген бар да ыыы байқасаңыздар ыыы мен мынандай бір қаржы қағидалар ғой енді ә, өзім байқаған бір ережелер ғой ә, ақша оны басқара алатындардың қолына басқара алмайтындардың қолынан өт өтіп отырады yeah. ол мейлі студент болсын yeah. мысалы мынандай болуы мүмкін да азамат студент табысы шектеулі жұмысы шектеулі қазір көп емес мысалы үшін бірақ азамат өте ұқыпты да ақшаға басқаралады. ол yeah. yeah. студент бола тұра басқара алады yeah. сөйтіп бір кәсіпкер ағасы келеді е ә, басым қатып кетті дейді да азеке мынау сенде тұрсыншы міне еңбегің үшін осынша беремін дейді да азамат ақырын ақырын біреудің ақшасын басқарады да өзің инвестиция жасашы біліп жүрсің ғой ана, анау эти анау дейді де мысалы сөйтіп ана, а, ана ағасының ақшасы азаматтың қолына өте бастайды да бұл, бұл жерде маңызды емес сен қанша табасың сонда сен басқара алатындардың қолына басқара алмайтындардың қолынан ақша өзі ағылып жатады бір әділеттілік бар ақша мәселесінде Ә, мен мен ойымша адамзаттың ойлап тапқан нәрселерінің ішіндегі ең күшті нәрсе ол ақша деп ойлаймын сосын ойымды аяқтай салсам мына жерде кітапта мынадай нәрсе айтады бір нәрсені басқару үшін оны есептей алу өлшей алуың керексің дейді мысалы машинаны басқару үшін датчиктер керек қой бізге майы қанша спидометр қанша болыпватыр ға ә, бағанағыдай температура қандай сырттағы бәрін біліп отырсаң сенде чувство контроля болады да басқару сезімі мысалы ойлайшы ауырып тұрсың градусник қоясың сенде шығады отыз жеті де сегіз отыз сенде ә, басқару сезімі бар аласың а онда мынаны қазір парацетамол ішу керек та түсіру керек болмаса ойбай қырық болып кетіпті скорыйға шақыру керек а ә, өлше өлшей алмасаң температураңды Ча, бүгін че то қырық сияқты по ощущениям деп сен өзіңді басқара алмай тұрған сезім пайда болады ә, шарасыз сезім сол сияқты бағана кісілердің сұрағына жауап не үшін есеп жүргізу керек дегеннің бір ақ жауабы ол сенде чувства контроля болу үшін мен мысалы 2019-дың тамызынан бастап үзбей есеп жүргізіп келе жатырмын бәлкім есептің ә, бір дұрыс емес жүргізуі мүмкін өзіне қиын мысалы дәптерге жазады бір өзіне қиын әдіс тауып алады әдістер әдісін өзіне ыңғайлы әдісін табу керек әр адам бірақ ы ә, айтайын дегенім мен егер қазір есеп жүргізбей қалсам мен өзімнің ақшамдағы чувство контролін жоғалтып аламын бағанағы құлдарым тесіктер шығып жан жаққа қашып басқара алмай қаламын да ал егер сен есеп жүргізген кезде бүйтіп қоясың мысалы мынау зона а зона б зона д деп қоясың да мынау құл тоқсан мың құлдың отыз мыңы зона б ға кетті и любой уақытта ашып айтып бере аласың да зона б да отыз мың негізі бұл жақта отыз мың құл жатыр негізі ыыы ә, зонаны азайту керек короче құлдарды кішкене басқа жаққа жұмсау керек деген кезде сенде бір ә, басқару сезімі болады а бағана кісілер білмеуі мүмкін да бір қызық нәрсе айтайын ба жазамды, мысалы мен жазамын да айдың мысалы айлығым бар ғой и қосымша табатын табысым деп жазып қоямын бірақ сол үнемі көбірек болады да жаңағыдай сіз үш табатын үш жүз мың ғой деп айтады ғой білмеймін қалай екен ә, соны жазып қоямын мысалы мен осынша алуым керек айлығым бар плюс қосымша табатынмын деп жазып қойсам содан ылғи көбірек шығады әр ай сайын көбірек шығады бәрібір көбірек шығады жоқ ол қосымша айта салайын неге байланысты садақа көп беретін шығарсыз бәлкім иә білмеймін бәлкім емес бұл жерде нақты білуің керексің ғой иә азеке қандай ойын болды мен енді сіз жаңағы сіздің берген жауабыңызды айтқым келген негізі осы өлшей ыіі өлшенетін нәрсені ғана басқара аламыз деген сияқты оның үстіне осы өзі жәкеңнің сөзіне қосқым келіп отыр ыыы ә, байқасақ ә, біз просто кіріс шығыс есемн жүргізіп бастаған кезде шығындарымыз автоматически түседі біздің ше өйткені ә, біз жаңағы кіріс шығыс есемін жүргізген кезде ә, басқар, басқарып бастаймыз ғой сол кезде бізде уже сезім пайда болады да мына жаққа қатты көп кетеді екен мына жаққа немесе садақа аз береді екен деген сияқты адамда жаңағыдай ә, белгілі бір ойлар пайда болады сол ойлар нәтижесінде біз шығындарымызды жаңағыдай азайтамыз біреу может жаңағыай шоппингке тым көп ақша ыы жаратуы мүмкін біреу сырттан тым көп тамақ ішуі мүмкін деген сияқты сол айтқым келгені осы жерде просто кіріс шығыс есебін жүргізіп бастаудың өзі негізі адамның жаңадай жаңағыдай шығынын бір жиырма он отыз процентке иә уже эмоцияны ие бола бастайсың ғой кіріс шығынөйткені сын есім алдайды сан есім алдамайды ешқашан солкез былай ғой бұл ә, есеп жүргізу ол бір термометрдің қызметін атқарады ә, машинадағы датчиктің қызметін атқарады есеп жүргізбей қойсаң сен ана датчикті алып тастаған сияқты болады да мысалы ойлашы далада қандай температура екенін білмейсің да енді бізде айфонның қызметін атқарады ғой термометр былайша айтқанда айфон жоқ деп ойлайшы сен қалай не киініп баратыныңды білмейсің ғой мысалы чувство контроля жоқ сол үшін мен айтар едім ең бірінші ә, әдет ол кіріс шығыс есебін жүргізу қанша түсті қайда қайсын жұмсадың деген нәрсе ыыы бұның тәсілдері өте көп коин кипер деген бағдарлама бар каспиден жұмсаймыз ғой біз каспидің жанына қойып қой ақша жұмсау әдеті бар ғой бізде ақша жұмсайсың бірден енгізіп қоясың кейбіреулер қиын жол таңдап алады кешке бәрін еске алып дәптерге жазып отырады ол өте қиын ол жол ол жол өте қиын Ө, және сен істегің келмей кетуі мүмкін ә. былай ойлау керек қой қысқасы мен кіріс шығыс есебін жүргізбей қалған күні ә, контрольден айырлам, ә. жаман сезім ол сен басқарамай дегенше, Ө, құлдарыңды жұмысшыларыңды басқара алмайсың деген сосын сол үшін кез келген нәрсені метрика қою керек та біз деген жалпы ә, кәсіпте де бізде мысалы әр нәрсенің метрикасы бар да мысалы қанша клиент кірді қанша сатып алды ыыы қанша табыс түсті складтан қанша коробка шықты соның әрқайсысының бізде метрикасы бар бізде сол үшін басқару сезімі бар ә. а, жағдай жақсы болып бара жаман болып бара дегенді біз нақты айта аламыз ә. ал егер ондай метрикалар болмаса сен таза былай по ощущениям чте ә. то складта жұмыс жаман болып бара жатқан сияқты немесе бәрі жақсы дейсің да сөйтіп бір күні тығырыққа тірелесің менің қарызға батқан кездерімді еске алсам сол кіріс шығыс есебін жүргізбегендіктен ғой Баған, дұрыс жоспарла кіріс шығысын жүр... жүргізгенде сен дұрыс жоспарлай аласың уже иә yeah. дұрыс жоспарлай аласың мен айтамын да мысалы үш ай кіріс шығыс есебін арі қарай не істеймін деген сұрақ қой бірінші қызметі ыыы ә, бағанағыдай өзініңыы ә, бағана чувство контроляеінші екінші міндеті дұрыс жоспарлау яғни мысалы жәкең айтып жатыр ә, тамаққа сырттан тамақтануға қырық мың жұмсайды бірақ кез келген нәрсені оптимизация жасауға болады ғой ол лейт, ойлайды да та, так мына жерде ресторан мына жерде кафе сыртта рестораннан емес тура сол дәм тура сол тамақ кафеден ішсем мына қырық мыңды мен отыз мыңға жеткізейін айлық сөйтіп үнемдеу дегенді де дұрыс түсіну керек та бізде үнемдеу деген кезде бүйтіп бір саланы алып тастайды өмір болды қыдыр, мн қыдыр, қыдырмаймыз дейді да осы айда хобби жоқ болды иә yeah, хобби жоқ киім киноға бармаймыз yeah. негізі үнемдеудің бір әдемі тәсілі егер сіз кіріс шығыс есебін жүргізсеңіз қайда қанша кетеді продуктыға қанша кетеді тамашынаға қанша кетеді қыдыруға киімге қанша кетеді бәрін білесіз басында сіз өзіңізді қинамай жай бақылайсыз иә бірінші екі ай ма үш ай ма с үш ай бақылайсың жай ештеңе араласпайсың просто контроль үшін қарап отырасың сосын келесі айда жоспарды былай құрасың ғой ыыы так киімге мен орташа үш айда айына бір елу мың жұмсайды екенмін немесе қырық мың мен оны кішкене бір бес мыңнан азайтайын мынадан бес мың мынадан бес мың мынадан бес мың былай қарасаң өмір сапасы өзгермейді бірақ мысалы менде 16 түрлі бағыт бар да ақша кететін 16 он 16 құлдардың 16 зонасы бар да менде бір құл кел ағай шығып келейінші дейді да бір құл ой жоқ болады ғой қай, қайда шығып келетінін мен білемін ғой оның андай басқа ана менің шығындарымның 16 бағытты бағыты белгілі және ә, шығайын деп тұрған құлдың қайда кететінін де мен білемді. да сен аға кетесің сен быға кетесің сөйтіп бірде бір құл контрольсіз кетпейді да алдымнан сол сияқты ә, сол кезде ұ, сен білесің да так мынаған мынанша кетеді енді ойла он алтының әрқайсысынан бес мың теңге үнемдесең сенде қосымша сексен мың пайда болды баламның садигінің ақшасы мысалы үшін әшейін бір ай өмір сапасы өзгермейді бір қызығы үнемдеу осылай болу керек та бізде үнемдеуді кейде ыыы ә, былай түсінеді да бітті ананың бәрін қысқартып тастау керек деп ше жалпы үнемдеуге қалай көзқарастарыңыз үнемдеу жақсы өнемдеуге. ма жаман ба жақсы кім қалай үнемдейді деген сияқты ғой енді мен жаңағы нені жүргізгеннен кейін бастап басталды ғой оның бәрі қарау бақыладым мысалы жаңағы тамаққа қанша құртатынын соны ойлана бастадым да сен мысалы қырық бес мың теңгеге сонша тамақ ішіп тастағансың ба деп ше үйде плюс үйге жаңағы не аласың да продукт аласың да ол оның өзі бір қырық мыңдай болады соны ойлана бастадым қайда бәрі деп иә қайда қайда кетіпватыр мынаның бәрі деп ше мен өспеймін деп пе иә содан кейін ойланғаннан кейін жаңағындай уже не бюджет құра бастадым да осыдан аспайсың жарқын болды ыыы бір күні үйден тамақ алып кел болмаса жаңа арзанырақ жерден тамақ іше сал проблема жоқ і ә, сен құ, главный жаңағы ә, қалап тұрғаның қа, қарныңды тойдыру ғой мысалы иә yeah. сондай нәрсе бар содан кейін жаңағы ә, не бар да мысалы ң, көл, көлік жоқ мен мысалы менде бірақ маған жаңағы таксимен жүру ә, мен ертерек тұрайын деймін да одан да автобуспен бара берейін такси іі ә, таксимен жүргенше деген сияқты ше ертерек шығайын ертерек жоспарласам ертерекян оя, ұйқынан оянып бәрін ертерек жоспарласам онда үлгеруге болады деген сияқты автобуспен сондай нәрсе бар сосын ыыы ә, жаңағы ә, қарай бастағаннан кейін одан кейін мысалы артылатын ақша пайда бола бастады да үнемдегеннен кейін Оның оны мен не істеймін деген ой ойлар келе бастады оны мен одан да бірден мысалы маған айлық түсет, бір карточкаға мен аламы да бірден басқа карточкаға ауыстырып қоямын ол ақша жоқ сияқты мысалы мен капида тұрсам мен құртып қоятынын білемн де ендіақырына андай ғо эмоцональны покупка болып қалу мүмкін жаңағыдай бір өтіп баратса бір нәрсе көріпқалдым да мна куртканы киім келіп тр мен ала салайын деп ақшам бар ғой деген сияқты ойлар келмейд д уже мен мысалы мен аламы да бірден жаңағы бірінші ба базовыйпотребностьтрд жауып тасаймын сразу жаңағ картианы төлеп тастаймын ы коммуналыны төлеп тастаймын дегенсияты м ә, соларды жауып қойдым жау тарифін төлеп қойдым болды енді қанша қалды осынша қалды жарқын енді қалғанын мысалы отыз деп мен жаздым неде іі ә, комментарийде сол бр отыз пайызы шығарып аламын да жаңағы екінші карточкаға салып қоямын ол катоканы мысалы үйге тастап кетемін де сяқты м сен е нақты қанша теңге екенін де біліп отыасыз ғой иә иә қанша теңге бар екенін құлдарын басқарылады да сосын андай андай бар жаңағы ұпай дегенге мысалы округленнй сумма болып тұрса күшті болып тұрады да құртқым келмейді да мынаны мысалы там миллион жарым болып тұрса о болды нормально миллион жарым жүрек тыныштығы дейші иә ә ұпай ұпай дегеннен шығады мысалы менде бағанағы он алты бағыт бар ғой ақша жұмсалатын сол он алты бағыттың әрқайсысына мына үш ай кіріс шығыс әдеті қалыптасқаннан кейін әрқайсына лимит қойып қоюға болады мысалы бүйтемі де білесің ғой енді примерно мынау лимит деген қойып қойсаң коин киперде анау қызара бастайды мысалы менде былай да машинаға белгілі бір бюджет бар жетпіс мың теңге ма сондай егер де анау жетпіс мыңнан асып бара жатса мен машина не автобуспен жүруім керек болады да андай бір ұпай сияқты ойын сияқты өйткені ойын сияқты қарайсың да сосын сен ананы жетпіс мыңға жеткізбеуге ө... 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 тырысасың так дөңгелек қай жерден саудаласу деген осы жерде басталады арзанырақ анау ойын ретінде сені потолок қойып қойғансың ана жетпіс мыңнан асырма деп бұның бір қызығы ыы ә, бүйтесің ғой міне он алты бағыттың әрқайсысына лимит қойып тастайсың мысалы киім қырық мың машина жетпіс мың ыыы үйдің шығындары елу мың осындай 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 осында, деп бәрін қойып тастайсың да лимит сосын con kиpеrда қарасаң айтады сенің осы айда жұмсайын деп жатқан потологың ә, мысалы сегіз жүз алпыс мың немесе тоғыз жүз мың прикинь сен мынау айда қанша жұмсайын деп жатқаныңның өзін білесің да уже бұл енді жұмсау ғой ә, табу деген нәрсе бар ғой куенкиперда сосын ә, бір жақсы ойын ретінде ыы ә, бүйтіп қарайсың да мысалы бізде табыс көздері қандай жұмыс кәсіп тағы не болуы мүмкін бізде стипендия болуы мүмкін иә yeah. санаулақ қой yeah. біздің бір қызығы ә, біз мына кітапта да айтылады табысты емес табыс көздерін арттыруды ойла дейді да yeah. мысалы менің куенкиперде мынандай общий счетым тұрады астында 16 шығын тұрады үстінде табыс көздері тұрады біз ә, сөйтіп мысалы шығындарға қатысты біз лимиттер қоямыз ғой мысалы мынаған мынша мың сол сияқты ә, табыс көздерін көбейтіп әр қайсына минимумдар қойып тастау керек мысалы менде мынандай да кітап ә, сосын мынандай тренинг курстар сосын айлық сосын тағы не бар еді инвестиция осындай бір төрт ақ бес бір бағыт бар еді да енді мен анау кітаптағы ақыл кеңеске сүйеніп табыс көздерін арттыруым керек қой а мынау бесеуіне мен ай басталмай жатып лимит не лимит емес бұда не деп айтады минимум yeah. мен напрягсыз мынау әр бағыт бойынша қанша таба аламын деген yeah. айлық түсінікті ол түсейін деп тұр жазып қоясың кітап напрягсіз мысалы орташа ай сайын мысалы төрт жүз бес кітап өтіп жатыр десең төрт жүз бес жүздің табысын жазып қоясың сөйтіп бесеуінің бағанағы он алты бойынша лимит қойған сияқты бесеуіне минимумдар қойып тастаймын прикинь қалай кетті прикинь сен осы айда қанша табайын деп жатқаныңды да білесің ғой иә сол ғой бюджет бекітудің несі иә жоспарлау деген осыдан шығады да сен сонда білесің табысың шығыннан көп болайын деп тұр екен еще мынау напрягсыз мына жерде кішкене напряг керек азайтуға сосын келесі ары қарай ойланасың ғойыы бес табыс көзі тағы қандай табыс көзін қоса аламын деп табыс көздерін мысалы мен маған бірден келген ой мынандай болды бу заттарды сату деген болады ғой қиын емес қой то есть мен андай ә, ыыы ойланғаннан так келесі ө, табыс көзі қандай деп миыма келген сол болды бұл заттар лимит қоя саламын мысалы жиырма мың дей саламын жиырма мыңға енді үйде бар шығар бір нәрсе сата алатын деген ана қиналмай ше бір қарасаң мә майда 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 бірақ бәрін қосқан кезде бір үлкен сумма шығады осылай коин кипермен ары қарай қалай жұмыс істеу керек дегеннің жауабы осы ә, яғни бірінші сен басқарып аласың контрольдің бәрін биліктің бәрін қолыңа аласың бүкіл гайкилерді бұрап бұрап одан кейін ыыы ә, сол контрольдің негізінде шығынды азайтасың табысты арттырасың yeah. байлық дегенің сол ортасындағы ақша ғой еркіндігің сенің сол ыыы ә, мынау қор жинағаннан кейін мен жұмысында да еркін істей бастадым да мысалы уайымдамайсың жұмыстан шығарып жібереді ертең қиналып қаламын ау деген уайым жоқ та ертең сенің бар да өйткені сен, барды, еткен, сен ә, алдында берген артық ақшадан уже жинап қойдың мен мысалы қазір есептесем он ай мысалы жұмыс істемей осы бір шығындардың көлемінде жүре бере аламын да уайымдамаймын жұмыс істемесем де болады деген сияқты mm -hmm. сол нәрсе маған мысалы жұмыстан біреулер келіп жаңағы үстінен баса бастаса қысым көрсете бастаса қиналмайсың жұмыстан шығарамын десеңіз шығарып жіберіңіз мен уайымдамаймын деп еркін жүрде, түрде жұмыс істей аласыз да сол жағынан жақсы көмектеседі д негізі қауіпсіздік е? қоры туралы әңгіме болып жатыр ыыы ә... азеке ә... не айтасыз қ қаз... осы ә, жерде енді қорлар жайлы бір ыыы бір екі ауыз сөз айтып кетсем жалпы негізі ә, әр адамда болуы керек екі қор болады деп ойлаймын оның біреуі осындай қауіпсіздік қоры қауіпсіздік қоры осындай жаңағыдай әртүрлі форс мажор ситуацияларда жаңағыдай жұмыстан шығу немесе осы екі мың жиырмада мысалы ковид болған кезде сіздің де осы қауіпсіздік қорыңыз болмағаны может сондай бір қарыздарға тап болдыңыз деген сияқты осындай ең бірінші қауіпсіздік қоры екіншісі болашақ қоры енді болашақ қоры дегенге оны біз ә, аңағы инвестиция қоры деп айтасақ та болады жаңағыдай сіз табысыңыздың ай сайын бір он процентін іыы қорыныа инвестиция жасап отыратын болсаңыз және де он процентін қауіпсіздіқ қорына сақтап отыратын болсаңыз онда сізде жаңағыдай әрі болашағыңызға капитал жинай аласыз әрі ә, жаңағыдай форс мажор ситуацияларда бір шығындарды талап ететін ситуация болған кезде ешқандай қиналмай абыройыңызды түсірмей біреуден қарыз сұрамай кредитке батпай жаңағыдай өзіңіздің ақшаңызды алып қолдана аласыз қалған сексен процент өмір сапасын түсірмеуге жеткілікті ғой yeah, иә қалған сексен прцнт жаңағыдай айтып атыр ғой жаңағыдай шығындарды жүргізіп бастсаңыз болды сіздің жиырма процент негізі шығауға болады Қалайыз, не үшін керек ереке қауіпсіздік қоры қалай ойлайсыз керек па өзі жоқ керек қой иә подушка безопасности ғой қалай түсінесіз ол подушка не үшін керек деген сияқты подушка сол жаңағы андай жүз жылда бір келетін ауруларды сондай кезде маған өте зор болар еді негізі сол кезде менің жағдайым келетін шығар мысалы ай сайын спокойно бір жүз мыңнан жинасам да сол ойлап отырсам қазір сонда бір хотя бы үш жыл жинасам бір екі миллиондай мысалға қауіпсіздік қорым болса кез келген бір ситуацияларда әйтеуір бір екі айын болсын бетп yeah. бетіп өтп кетуге болады екен да сол енді қауіпсіздік қорын қайтатан бұйырса бастайын деп жатырмын енді қарыздардан құтылып енді ең алдымен сол бірінші бірақ мынау кітапта ыыы ә, қарызы бола тұра қауіпсіздік қорын yeah, жинау yeah, бар жинау yeah, иә yeah, олай деді бірақ та олай қиын ба кемейді тұр ма біраз кемейді екен мен мен өйткені мына кітапты оқысаңыздар ыыы ә, басында айтылады басында ма yeah, yeah, бір саған айттыңыз ғой төрт жүз мың теңге иә бір төрт жүз мың қарызым болған, yeah. болған сөйтіп ыыы төрт жүз адамға қарыз болдым банкке банк емес бірден қайтара салуға болады мен байқаймын кейбір мен менен қарыз алған кісілер ыы ә... тез қайтарғысы келеді да қарызын ниетіне рахмет мен бірақ туысқандарымды айтамын ғы ө... оны өзіне үйретіп жатамын да қара маған сенің ақшаң қарыз қазір қатты керек жоқ сен былай істе деймін да ә... ы сен маған қазір ә, бағана миллион жарым қанша қарызсың ай сайын елу мың бер елу мыңды қорға жина деймін да бірақ ол маған ай сайын жүз мың берейін деп тұр да мен айтам, қара сен ә, бай адамның ойлау тәсілі ә, жалпы кітаптардан ағаларымыздан көріп жүргеніміз белгілі бір ақшаның бір бөлігін қорға қалдырып отырады да яғни ал қарыздан тезірек құтылып бағана менің інім сияқты бауырым сияқты тезірек ойбай анадан алып мынамен жабу ол кедей адамның ойлау тәсілі сен сенде қара таңдау бар ғой келіс мен саған өзім келісіп тұрмын ә, бір бөлігін қарыз менің қарызым жап бір бөлігін өзің жина өйткені өзім сөйтіп істеп көргенмін ғой uh -huh. сөйтіп мен төрт жүз мың теңге қарызым болды бірден қайтара салмай екі айда екі жүз мыңнан қайтаруға болатын еді мен айттым төрт айда қайтарсам бола ма жүз мыңнан дедім анау кісі окей деді сөйтіп алдым да ақыры екі жүз берем деп тұрған адаммын ғой жүз мыңын ана кісіге беремін жүз мыңын өзіме сөйтіп уақыт өтті төрт ай өтті қызық қарыздан құтылдым менде плюс төрт жүз теңге қалды Ө, сол сияқты қорды қарыз болып жүріпті те жинауға болады жоқ ол жерде дәке бір мәселе бар енді ә, ә, сіз сияқты например сізге қарыз болған сияқты адам болу керек та соған келісетін ана, ана жерде иә келіспесе еще ол андай бір момент бар да сен біреуге қарыз болсаң ол ай сайын сенің -сай энергияңды сұрады ә, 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 да ыыы жоқ көрдіңіз ба бұл жерде мәселе келіс, келісім болмай тұр ғой келісі болса істеуші едік егер келісім болмағаннан кейін лучше осыдан тезірек құтылайыншы деген ой ғой одан кейін осы жерде де әкең айтқандай ыыы менің ойымша дұрыс иә өйткені қарызды жауып жүріп ә қорын өйткені сіз ана қарызды жауып жүріп қайтадан бір қарыз пайда болатын болса сіз қайтадан қарызға кіресіз да ал егер де қауіпсіздік мен қарызды қатар қайтаратын болсаңыз бір екінші бір енді жаңағыдай үйде бір ремонт жасау керек болып қалды бір сынып қалды соны алатын кезде қайтадан қарызға кірмей қайтадан кредитке кірмей жаңағы қауіпсіздік қордағы ақшаны қолдансаңыз болады негізі мен өзім үшін қауіпсіздік қорын ы бағанағыдай жүз жылда бір рет келетін ауру жұмысқа жарамсыз болып қалу ондай біздің елде құдайға шүкіры ә, аз да андай форс мажор жағдай бізде аз мен бірақ сонда да қауіпсіздік қоры не үшін жүргізу керек деген сұраққа мен айтам миыңның тыныштығы үшін деп Ө, миың тыныш болу үшін болады ғой мысалы елестетейік сіз 2022 жыл 10 миллион қарызға баттыңыз дейік немесе батайын деп тұрсыз бірақ қауіпсіздік қоры деген тиіспейтін ақша ғой ол бір жерде алыста тұрады да и сіз қарызға баттыңыз қарызға батайын деп жатрсыз немесе бірақ ана жерде миллион теңге жинап қойғансыз да қор сіздің сіз ә, енді ол миллионды бірден ала салуға болмайды бірақ анау миллион теңге бар деген ойдың өзі сізге ана жерде адекватно шешім қабылдауға көмектесер еді ал бізде сол үшін мен айтамын қорың болсын бірақ ол сенің бағанағыдай жұмыссыз қалу жағдайың емес ол миың тыныш болып сол жерде дұрыс қаржылық шешім қабылдау үшін керек та қаржылық құр бұл дұрыс тәуекел деп те ойлаймын ана түйеңді байла деген сияқты бұл енді инвестициядан бөлек та ана бір ең болмағанда мысалы алты ай немесе бір жыл жұмыссыз қалсаң сені асырайтын бір ақшаның болғаны ынау анау черный жинауға болмайды деген кісілерге на белый день ыыы өйткені черный день дегенің кішкене ештеңе көре алмай қаласың ғой қап қараңғы сол қараңғын кезде саған анау бір не болып тұрады да тіреу болып тұрады тіреу болып тұрады және ә, ең бастысы миыңның тыныштығы енді жігіттер мына жерде ә, жақсы жақсы әңгімелер айтылды біз мынау қаржы деген бітпейтін тақырып м достар мынау кітапты оқыған болсаңыздар немесе бір қызық қаржылық оқиғаларыңыз болса астына жаза отырыңыздар ыыы ә, біз байқасаңыздар ыыы көбінесе акцентті қазір ақшаны сақтау үнемдеу жұмсау деген нәрселерге қойып жатырмыз өйткені құдайға шүкір қазақстанда ақша табуды үйрететіндер өте көп Ө, бірақ ыыы мына кітапта да айтылады негізі ақша табу туралы тереңірек Ө, бірақ біз осы подкастты пайдаланып көбінесе айтыла бермейтін адамдар көз жұмып қарайтын нәрселерді қозғауға тырысып жатырмыз маған кейбір кәсіпкерлер шығады дәке маған Ө, ақшамды сақтауға дұрыс жұмсауды үйретіңізші қанша сұрасаңыз да беремін дейді сонда қызық ақша таба алады бірақ оны сақтай алмайды жұмсай алмайды басқара алмайды қысқасы көп кәсіпкерлер бухгалтериясын көр көргісі келмейді есеп жүргізгісі келмейді неге жүргізгін келмейді десем қорқады сандардан өйткені сандар оның бетпербесін ашып жібереді ыы крутой феррари айдап жүруі мүмкін бірнәрсе айдап жүруі мүмкін бірақ қарыздары өте көп болуы мүмкін сол үшін ол жақты қозғамайды да бірақ Ө, мен айтамын да мысалы қаржы ақшаға қатысты ақша сақтау ақша ы ә, жұмсау ақша табу деген бір үш өнер үш қабілет бар да қайсысын ә, бірінші үйрену керек деген кезде ә, ақша сақтау дегенге тоқталдық өйткені бұл мынандай бір ыдыс сияқты егер сенің ыдысыңның түбі тесік болса оған қаншама су құйсаң да қандай напормен құйсаң да тұрмайды су бізде қазір ақша табуды үйрететіндер ә, жақсы болсын ондайлар напорды күшейтіп жатыр да мынау ыдысқа бірақ ыдысының түбі тесікті көп адамның біз ыыы ә, осы кітап арқылы осындай подкасттарымыз арқылы халықты мынау ыдысыңның түбіндегі бағанағы қаржылық емес проблеманы қаржымен шешпе есеп жүргіз деу арқылы мынау ыдыстың түбін бекітіпватырмыз ыдыстың тесіктерін бекітіп жатырмыз ары қарай енді оған напормен құй тамшылап құй бәрі де толады ғой бір күні yeah. толу ол сенің байлығың деп есептейік сол үшін біз акцентті осыған қойдық енді бір тағы да кітапта қозғалған бір маңызды тақырыппен бір аяқтасақ ол ақшаны қайырымдылыққа жұмсау yeah. қайырымдылыққа да жұмсауда ол өнер ғой mm -hmm. мысалы көшеде сұраған адамға бере беру ол бір ақшаға деген жауапсыздық болуы мүмкін немесе өзіңді кінәлі сезінбеу үшін анау есіктің алдындағы тұрған апаға атаға жаның ашып бере саласың иә осы осыған дейін мен мысалы садақа берген кезде де сол неге қарап сіз айтқан кітаптан түсіндім да қалай беретін жаңағы кінәлі сезінбеу үшін деген сияқты жаңағы үлкен мысалы бір апа отырады сен ойланып қаласың ішіндеше ше ол мына кісі аяп жаңағыдай сезімге беріліп жаңағыдай мысалы бере саласың да ақшаны негізі жаңа түсінгенім сіз жаңа кітапта да жақсы айтқансыз ы ә, студенттерге көмектесу керек деген сияқты мен өзім бір қызық болғанда мен тобым ыыы жаңағы кітап ал тобым кітап ал клуб ә, клубтағы тобым отыз бесінші топ сол ә, ә, жерде ә, жоқ жоқ ә, немін ә, жай мүшесімін ә, сол жерде шатаспасам алты студент қой жетіншісі де негізі осы жақында ғана оқуп бітірген кісі да? ә, сол жағы қызық та мен ы сол кісілерге барынша енді қолдау беруге тырысамын да мысалы жаңағындай ә, алдындар мысалы кітап көмектесуге тырысамын жаңағыдай ә, сол жағынан мен өзім өзімде іштей ә, қоғамға қызмет етіп деген не пайда болады да сезім пайда болады мен өзім білем. жаңағыдай тек ақша табу жатқан жоқсың жаңағы қоғамға да пайдалы іспен айналысыпватрсың деген сияқты ше студенттер іы ә, сіз айтқандай ол бірінші негізі маман болып шығу керек қой мен де қатты неістейтінім жаңа, жаңа, ол жаңағы жақсы маман болса ол айлықсыз жақсы ақшасыз қалмайды деп ойлаймын иә yeah. экономикаға yeah, да пайдасы yeah, экономикаға пайдасы тиеді жаңағыдай егер ә, кредит алып ә, кредит алмайтын болса он инфляцияны да тоқтататын еді мысалы деген сияқты ғой біздің инф... біздің басты проблемамыз сол елдегі жаңағыдай сондай ғой mm -hmm. инфляция жоғары деген сияқты сол ақша тез құнсызданады деген сияқты yeah. сол жағынан мен ана кішкене болсын өзім пайдам тиіп жатыр деген ойлар бар да жаңа өзіміздің топтың мүшелеріне барынша қолдау беруге тырысамын сол студенттерге қолдау дегенді жақсы түсіндім да негізі иә бұл кітапта негізі қайырымдылық деген бөлім бар ә, және ақша қайырымдылық жасауға садақа беруге ең лайық кім деген кезде ә, мен мен ойымша ол студенттер деп ойлаймын өйткені ол алаңсыз ондай ағаларымыз да бар бізде қазір студенттердің мына жақта келіп пәтерлерін төлеп ықыласты студенттердің ақшасын төлеп беріп мысалы ойбай мынау абай облысынан шығыпты ғой аягөзден шығыпты ғой деп ерекең мысалы инвестиция құйса Өзің а, ынталы мектептеріне ауылға кітап апарсын бірінші ерекең сөйтіп сол... а сол туралы айта кетсең ғой иә сол yeah, so, ауылға кітап деген жобамыз бар біздің кітап yeah, so, ауылға кітап иә сөйтіп ауылға кітап ол да бір болашақ студенттер ғой mm -hmm. сөйтіп ішінен бір ықыласты балалар болады солардың жолын тамағын оқуын төлеп берсең ертең ол ыыы ә... соны мың жүз миллион есе қайтаратын адамдар шығады да жоқ ол иә төлеген адам қайтармай ақ қойсын ол кейін басқалард елге қайтады ғойе мынандай схемада болуы мүмкін ғой мысалы ерекең өзіне бір жақсы маман іздейтін болса бір колледжде оқып жүрген жаңағы ы ұста сол жігітке барынша жағдай жасап тек сабағыңды оқы үйрен болды бітіргеннен кейін маған келіп бірнеше қоянды ату ғой мына иә маған келіп жұмыс істейсің жақсы маман екі жақтан да пайда ин вин деген сияқты екі жақтан пайда мынау вообще жақсы схема екен да кәсіпкерлік схема да сі менде былай да дейсің ғой иә Ә, анау ыы ма или бір подкастыңызба айттыңыз ғой студент болсаң бір красавчик студент болшы деп ше жаңағыдай yeah. саған үлкендер инвестиция салатындай yeah. yeah. деген сияқты yeah. сол сияқты бұл жерден де ағаларға айтып жатырмық ой енді студенттерге де бір андай үлкендер саған инвестиция салғысы келетін бір красавчик проект болу керек та әдемі проект болатын болсаң жаңағыдай любой ісіңді бір әдемі істейтін болсаң тиянақты көркем істейтін болсаң онда инвесторлар табылады деп ойлаймын негізі әдемі стартап болу керексің ғой сонда иә әдемі стартап иә инвесторлар саған ақша салғысы келетіндей өйткені ы ә, мен мына жерде Ө, біз не қай кезде ә, қайырымдылық деген бөлімде айтылады ғой Ө, мен байқаймын ең соң ол жүз процент жұмыс істейтін әдіс менен біреу көмек сұрайды көшеде брат жолға төлеп жіберші дәрі керек еді анау мынау дейді да нан керек еді дейді көп жағдайда байқаймын жүр мен саған өзім әперейін жүр өзім жолға салып жіберейін десем жоқ керек емес дейді да Бо болды ғой шешілді ғой мәселе <laughs> сосын анау мешіттің алдында аяқ қолы сау адамдар ақша ә, тілеп отырады қайыр тілеп отырмын мен ойлаймын да анау кісі егер әжетхананы жуса дәретхананы адал еңбегімен бір білмеймін екі теңге де алатын шығар мың теңге алатын шығар бірақ дәретхана таза болып тұрады күнде сағат сайын жуса ма екі сағат сайын бір жуып отырса дәретхананы ана жерде де ақшасы да адал болады бірақ байқаймын ондай жұмыс істегісі келмей жұмыс істемей ақша тапқысы келеді да сол үшін енді қайырымдылық біз ыыы ә, бүгінгі подкастымыз Ә, жарқын мырза ернар мырза азамат мырза біздің ә, кітап ал клубтың мүшелері ә, кітап ал ә, біздің оқырмандар клубы ғой енді құдайға шүкір 232 клубымыз бар қазіргі таңда ә, мынау біздің айдарымыз толк ә, осы кітап ал клуб аясындағы әр кітапты талдап жатырмыз ай сайын мынау біздің төртінші кітабымыз желтоқсан айының кітабы соны бірге клуб мүшелерімен бірге талдадық дәстүр бойынша жігіттер рахмет ә, біраз тақырыптың басын аштық уақыт аз болып қалды ә, бұйырса ыыы ә, ары да ашармыз ә, тақырыпты та енді бір болашақ подкасттарда ма бірақ бұл бастамасы бұл кітапты насихаттау бұл біздің компаниямыздың миссиясы қазақстанды кітап оқитын елге айналдыру соны насихаттау біздің кітап ал клубты насихаттау осыншама оқырманның бірігіп осындай жоба жасап жатқан мысалы сіздердің де арқаларыңыз сіздермен таныс болуымда осы жобаның арқасы бірден бір сол үшін қатарымыз көбейе берсін жігіттер рахмет ой пікір білдіргендеріңізге достар сіздерде ә, сіздер де қолдап комментарий жазып қойыңыздар ә, қаралым көп болсын мынау тақырып өте маңызды ә, Келесі келесі подкастта кездескенше